Sizga jiga qalay masalan adega paktasyon jakın sağlamın söyle al küçük bu turlar kızı turlar jakın al praktikaya жаңа göre televizyon olmayı turib tasdiq almayman ayırmaklarını үлгере алсам tasdiqman себебі жетер үлгеру қиын har bir матч үшін топ МВП 50 мың сом только прак ойнаймыз бүгін ерте басталады и до конца қанша көп матч ойнаймыз бірге көреміз и созбауға көп сөйлемеуге әрекет етеміз иә көбірек матч ойнасақ сонша призный сумма көбірек болады не только минимум 50 мың сом ғана топ МВП үшін ал жігіттерге асығамыз кіріп үлгерсек болды ешқандай сот ешкімнің соты жоқ тек кіріп үлгерсе болды қандай бір сот иә жігіт ұмыт нәрсеге
Так, жеке, баршаға ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, амансыздар ма? Епа! Көріп тұрғанына жетер. Қуанышымын. Бүгінгі матч етер басам да. Так. Күндегіге қарағанда, иә. Қазір тоқтаусыз матч жібереміз. Дайын болсаңыздар, кеттік. Что там біздің жеке жала қайда? Ассалаумағалейкум. Жеке, баршаға ассалаумағалейкум. Амансыздар ма? Так. Бізде матч ашып беремін. Что там? Саламат. Найт. Что там? Жақсы. Қалай? Амансыздар ма? Аман. Что там? Не қылады? Не отырсың? Барсаң ба? Иә, да, бармыз. Не отырсың? Кеттік. Ой, бармын ғой. Матч бастау керек. Ойында сөйлесеміз, арқайын. Бірақ, бүгін концерт. Уақыт кетіп барды. Аша керек қой. Сен жоқ қой? Ашасың ба? Сен ашуың керек қой. Мен сен ашып береді деп шақырып отқаным ғой. Бүгін до конца тоқтамай қанша матч ойнап көреміз. Мен ойымша тек 6 ойын жібере алатын шығармыз. Қазір басалсақ. Бір мәрте ма, 2 мәрте ма ашып бере алатын шығармын, одан экран. Ой, болды, оған дейін балалар жиналады ғой. Қазір ашып берсең жетеді. Әрбір матч үшін до конца 20 мың сом. Маған ба? Яғау, саған деп сен ашып берген 20 мың ба? Ойынға топырайын бапа. Өлтіресің. Азанға дейін ашып берейін, ма сізге? Өлтіресің соны. Давай, қазір ашам. Азанға дейін өлтіреді ғой. Көрінді ғой, жеге, телеграмға ұлым ата салмайды. Так, уақытларын енді үлгер алмаймын ғой, жеге. Только ойын көрейік бүгін. Көрейік қане, тұма. Алмайтын практик боламын. Бола жоқ қой, Еркебұлан Тұрғанбаев. Да. Аман, что там? Жеге. Приколға жема. Мен шақырыпты ғой. Отыра беретін әдетім бар, жеке. Что там, саламат, мен екінші аккаунтым кіріп боламан дегенше басқа жүрмей тұр. Я? Что там, жеге? Так, бізге ID жоғарда көрініп тұтты, байқадыңдар ғой, 601 94 21. 601 бізде Праг екінші матч жасмағылайым. Асанмен шашып Праг бірінші матч. Эрангел. Қайде? 601 94 21. 601 94 21. Пароль 1. Старт. Неше? 20. Жеге. Ассалаумағалейкум баршаға. Кет, жеке жалап. Тек ютубқа тасталып жатыр, көрдіңдер ғой. Что там, жеге? Окей. Рахмет. Эмулятор кик? Ойнайды эмулятор. Білуге, не өсіңіз бұл жеге? Турнир емес қой бұл. Просто так ойын. Так, кеттік матчқа жеге. Пароль жаздық. Бас қандай? Пароль жаздық емес. Пароль бір ғой жеге. Пароль бір. Праг бірінші матч. Эрангел ID 601 94 21. Дұрыс жаздым. Пароль бір. Старт 20. Кеттік.
Al oyun stilетін жеге. Let's go, let's go. Что там, Цезарь? А, я қуып кеттім, бля. Қуып кеттім ойға. Сейчас. Анадан басамын деп. Айттым ғой жеге, өзімді асықсып, албырап болдым қазір. Сразу кіріп үлгерсем болды. Менде это екі аккаунттан кіріп. Сірке. Жасывай селом деп. Ойлар салып беру керек. Қандай да? 601-93-21 шығып кетіпті ғой енді. Бүйтіп. Уже. Алейкум ассалам деге баршаға ассалаумағалейкум. Салама тағы бір орнатып жіберсе. Наблюдение. Ева тамағымды ауыртпауым жібер. Не болды, я? Так. Компьютерный зат деген қалай кетті? Білмедім. Let's go, жеге. Ал, бірінші матч. Топ-1 MVP иеленуі. Ал бізде неше? 20-20. Старт, я? 8 минут уақыт қалды. Кеттік. Let's go. Топ-1-ге 50 мың. Топ-1 MVP-ға 50 мың сом. Жеге тағы әрқайсыңыз менен 50 мың сом бер деп тұрмаң. Топ-1 MVP. Топ-1-ді алған команданың ішіндегі ең жақсы игрок болмаса, топ-1 алған команда өздеріңіз келісе аласыздар. Келістік қой? Жеге. Так. Жеге. Аяқта. Аяққа тастадым. 50 мың бер, брат. Не деген о? Қойдық қой енді 50 мың сом. Отың алып кетің. Әрбір матч үшін 50 мың жазып қойшы жоғарғы. Әрбір матч 50 мың сом. Let's go.
Кет, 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 кет. Кет, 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 кет. Жеге. Ал мен тайын. Сіз тайынсыздар ма? 4 минут мына жаққа уақыт қояйыншы. Мына жаққа 4 минут қой. Что там? Стрим снайперлер, что там? Ал, жеге, ешкім мәжбүрлеп көрсеткен жоқпыз. Даже телеграм ID бір тасталған жоқ. Тек YouTube арқылы кіріп жатсыздар. Көріп тұрсыздар ғой. ID-ңізді аласыз, кіресіз, ойынға кіресіз, тобыңызды аласыз. Телеграмға сіздерге, телеграм каналым, телеграм группаға ссылка жазамын. Тағы талмай қалмаң иә мені. Сол жақта описаниеда ритва дегені бар. Ең асат жолын айтып отқан. И соған жазасыз, скриншот тастайсыз. Kopra MVP үйренмесем сразу жасап береміз. Болмаса, друзьяда тұрған болсаңыздар, сразу қарап, былай, кім мына біреуі тастапты? Токсик. Сен менің ағайымсың. Ағамсың, інімсің. Так, 55 нормально. Деп қараймыз. Ең жақсы жұмысымыз өйтелмен друзьяны өшіру. Так, бір күн кірмесе сразу удали ғой, жейтер. Удалить. Ақсақал, мені кешір. Так, және. Бэнда. Президент. Лизо, бүгін көрмерім. Так, рефлекс. Және. Антон. Қарақалпақ. Көріп тұрсыздар ғой, жеге, но бір күн кірмесек удалить сразу. Ну, сол үшін мен тазадан друзья сайтлар үшін мен орын ашып қоямын, сол арқылы жеге қате түсінбеңдер, Аха. Что там, жеге, бүгін қанша ойын өткізе аламыз біргелікте? Чисто Қарақалпақстанның поддержкасын көргім келіп тұр. Парабой, еба, 3 күн кірмепті ғой. 19 адам еба. Ну, нормально. Жеге, набір ашып қой, кланға, но азғантай орын қалды. Кіріп үлгерсеңіздер болады. Ешсат уәде ете алмаймын. Барлық зат өзіңізден. Let's go. Кеттік. Болды, 25 адам. Нормально. 4 адам. Руса. Соңызында уже нонейм. Реклама керек емес. Реклама алмаймын да, реклама қылдырмаймын да жеге. Только ойын ойнайтын орталық қой бұл. Деп шақырып кете алмайсың ғой. 78 еуро жеге. 1 минут кіріп үлгерді. 31 слот, 18 слот болып тұралады. Ала қойың жеге. Сіздер үшін ғой. Қандай? 31 слот, 18 слот па? Қара көрек. 31 слот деген болмайды ғой. Мен іздеп жүрмін. 18. Аха. Көреміз қане. Жеге көреміз қане. Ең жақсы ойындар. Қайсы қыламнан, қайсы игрокlardan болады. Аккаунт сатып алынған деген қалай кетті? 30 секунд брать. Уақыт болды. Кету керек жеге. Айде шақырып жібер, андай мынадай болмайды жеге. Мен жаме тең де. Ондай затты жинастырып.
Да, старт, жеге. Қаймыз ба? Матч. Let's go. Let's go. Бля. Негізі. Бастамай тұру керек. Yaxshi, бастасын, ә? Бастасын ба, бастамасын ба? Хай, что там, как? Жеге, қойып тұрмын. Мен көтті көрсеттім, басқа жіберейінші. Таярлау болайын. Ең главный, басылап алдық қой, кетіп бастасақ та. 20 минут кешікпіз, ә? Несін, сатпай жүру керек. 91 игрок. Қазір жеге. Бұндай. Так, былай. Сіздерге сұлу ойларын салып береді бұл. Что там? Уже 95. Игрок. Салат игрок. Старт. Да, старт жеге. Hazır. Так, былай. Что там? Кеттік ал, жеге. Кеттік. Кеттік, ә? Чат жібердік. Let's go. Жеге. Бинго. Бұндан соң және бола ма? Болады, жеге. Кеттік, let's go. Нерде? Өзбекстан игроклары да кіріпті, жеге. Ну, әмме жақтан игроклар. Ал, ойынды көрсету өзіңізден, ойынды алып беру болса бізден, жеге. Сол үшін жақсылап қараймыз, ә? Кет. Ладно. Так, жеге, бар жеге, үміт. Let's go. Кеттік, жеге. Кейінгісі қашан? Кейінгісі ұсталсығаннан жеге. Еш жаққа ID парол тасталмайды. Ең мана осы YouTube каналымызда ID парол осы жерде болады, жеге. Кеттік ал. Ассалаумағалейкум, жеге, бар жеге, ассалаумағалейкум. Амансыз ба? Так. Бұлар нам сәкіріп кетті, еба. Нормально. Let's go. Жеге. Телеграм канал маяқта, жеге. Маяқта. Смело кіре бересің.
hozir. Deb. Ну, endi normal ya. Bарлigi жақсымы, жеге? Чисто болды ғой, ойын деген чисто болды ғой. Так, одан кейін. Так, жеге. Салам алейкум батыпты, короче. Одан кейін жеге, мына жақта және біздің еуропамыздың стрим батыпты, Карпастан, топ жеге. Давайте, кет. На. Ал. Чисто. Так. Это честно. Қатты ойлар отыр жеге. Сеза. Ілхам. Скел уже. Біздің түркі игрокымызы минусқа ұшыратылып қалған. Не кетті. Еба. Ал. Директарға ойыннан көріп отқан болсаңыз керек. Уже FX сон, но уже файтқа өтуге жақын. Жетті, Сеза. Еба. Я. Осы игрокта. FX сон 15-ші команда, ал 20-ші команда ол тема. Hunters. Но. Бұлтлауда. Ал бақылауда болса FX сон. Елі бақылауда оларды. Но. Сен. Ілкам. Стенай. Но. Фердинанд. Но. 15-ші команда. Сен жақылы әрекет. RF Крейш. Фердинанд. SLS. И ондай. Так. Жеге понял, аграмс. Так. Поехала fight. Нитро. Beta Helin. Notwin. 7B. Anfa Hajagot. Ага. Ойын көреміз. Бақылда ал қарсыластары TWG Nitro. Уже мне ног, еба. Ага. Так.
Нитро. Ну, жақсы. Ерпош, Ақсақал, Алпар Хажа, Нотфин, ну, ККС Ерпош. Будем көреміз. Иә, минус. 2 килл бұл командада. Да, уже ясно, понятно. Нот командасыныкы. Эхла. Так. Визард. Ал бұл жақта Цезанок. Эсесін Зико. Кім бұл? Андай Джонни. Так. Чё там? Зико, бізге ойын көрсет. Ал бұл жақта Фердинанд. Ну. Машинасы болса бір жағдайда. Цезар. Көріп болсаңыз керек. Камера, но экранның оң жағында, төмен жағында уже Цезар нокқа ұшыратылды Фердинанд тарапынан. Но. Қандай жағдай? Кейін карта Кардан екен білмедім ғой. Өзбекстан. Қазақстан. Кейін карта Эрангел. Және Эрангел жігіттер. Давайте кеттік матчқа. Рапеш уже. Сеза уже тұрып алды. Көріп болсаңыздар керек. Маха. Сезайнок! Бұл жақта Фердинанд көмектесіп жіберді. Да, жігіттер, еуроптар қалай желесқан көріп болсаңыздар керек. Уже минус. Фердинанд бәрі жесіп ал командасы Рампейш нок жағдайда. РФ Крей шекелді ба? Зілосын қатек өттісені. Ал бұл жақтан болса Джонни. Бақылауда бардығын. Джонни, еба, жатырсыңдар. Зико! Так, күтуде бардығын. Еба, я. Жатумен, еба, топ алғыс кеттіпті. Наха. Так, бізде 16 команда, 52 игрок. Так. Өз ойын біздерге отлы ойынлар. Ал. Wizard. Бәрін бақылап тұрған болса керек айта позициясына қарайтын болса. Так. Ал қарсылас командалар жігер, қарсылас команда игроклары. Эвил hamda Леган. Wizard, Johnny Boy. Full команда. Storm уже басымы түзіп отырды. Storm. Ой, минусқа ұшыратылды, қандай?
Так, уже на варепне deyildi bu komanda. 18 номері. Ну, жігіттер және естетім. Әрбір матч 50 мың сом. Онда. Так. Unity, not Fin. Ага. Так. Басым өткізуде Себенби, not Fin. Тағы да басқа командастарын аппаратов. Так. Unity Фантазия. На. Жамы. Толықтай минусқа ұшатылды, бірақ ал бұл жерде болса VCF eSport өзіміздің Қарекен командаласы қарсы ойнауда. Жотам. Жеге баршаға ассалаумағалейкум деп жатыр. Қыртай шығарсаң har біріне бер. Тағы не бар? 1 миллионнан берейін бар қайсыңызға. Топ 1 MVP 50 мың сом жеге. Жоқ бірақ закрепт етіп қояйыншы, еба түсінбеді ғой. Күнде ойнап жүрген ойыңыз ғой жеге. Спадан түскенде боласады. VCF eSport күтолға жақын. Ой, гранаталар қандай келуде. Так, басқа команда келген байқады. Бұл команда Қарақалпақ. Мына Қарақалпақлар келді. Бізде Қарақалпақ это кайф қой, білесіздер ғой жеге. Өздері қылысқан жақсы көріп. Ал, VCF eSport. О, har birine $100 жеге. Топ 1 алған har bir игрокқа $100. Har bir killге $200 жеге. Директор баршаға ассалаумағалейкум, қош келіпсіз. Так, VCF eSport. Енді бұл жақта болса not Fin. Кең аузын майлап бала бас связыңа. Это бұл команда это файттан қашты. Топ керек бізге, абырой керек деген болды. Жігіттер кейінгі матчқа таян отсаңыз болады, еш жаққа тасталмайды. Именно YouTube каналымызға тасталады ID бар. Смело, үлгерсеңіз болды дейді. Так, сіздерге файтлардың көкесін көрсеткім келіп тұрды. Жеге. Not Fin это білмеймін жеге. Алдыңғы неде стримде келді. Өзбектің бір стримері. Ойынды көрсетпесір ме жеге?
Так. Jiga, umuman qancha guruhga joylashgan, qayerda qanday guruhga joylashgan ko'rib ko'rsangizlar bo'ladi bunda. Ko'rib qo'ysizlar va bundan ortiq yaqin yerda guruh yo'q. 007 lider degan guruhda kelyapotibdi lishniy. Lishniy bo'lib tursa bo'ladi bularga. Так. И тогда я посадничий жоқ бұл жерде. Экзе 13-ші команда, Evil Not Elon 8-ші команда. Толықлай жайласуда. Яна Страк. Экзеге қарсы. Алой көреміз. Яна Страктан движение. Ал Яна Рокеттен минусқа шығатылды. Evil Not Elon құтыруда. Джонни не істеп Джонни еле жатуда. Еле көп жатасың ғой Джонни. Себебі сен қарсылас команда юркланы фул команда. Ал сен болсаң жалғызсың. Топ бір ауылдан үмітің болса жатасың. 12 команда. 34 игрок. Мафия. Ой, ног. Пена Рокеттен. Страктан. Так. Ал Ебуца деген игрок, но жалғыз. Еплеп атыңдан нормалет болсаң батам. Так. Ну, мына жағдайда бұл жерде это жақындарда отлық файтлар болмайды. Ал мына жақта ойын көреміз. Wizard, Johnny Bay, no excuse, да? Ал қарсылас команда игрок болса, Руша, Vision игрока. No. One win, Норик, Wizard тарихіне нок. Ал Wizard, Vision игроктармен файт қыламады сөзін, басқа жаққа өтіп кетті. Білмедім 95 қайда екен. Үлгерген кірді, ал жігіттер, азыр ерте бастағандай, арек үлгеріп көрген шығарсыздар, еплеп, бірақ үлгеру енді нереғали жігіттер. Себебі қолғаша боласыз, бізде актив азыр жоғары аспанға дейін ұшады. 12 команда ол жеке игра. Бәк. Қарсылас командасы онына қарсылық көрсетіліп отқан жоқ вообще. Ой, команда болса, жігіттер дауыс бар затлар, жақсы ба? Анық кеп тұрма? Шоу-тайм, жеге.
мына 24-ші команда уже орнын өзгертуде. Север зона қарай әрекетлену керек. Ja, 13-ші команда өз атлар болса да әрекет бастады. Қалған зонада сөйлесеміз деген ұқсайды жеке. Так. Джоли. Үміт баршыға. Жахангыр 13-09 дегенде чит бар жігіттер, енді чит болса, енді мен есеп қалмаймын деген. Не істейін ағам, не істейін мен? Так, бізге жігіттер. Вообще техничный ойын батыр барлығы жақта. Ал бір уақыттың өзінде бір қанша игрокқа алып беруге әрекет етемін. Десерт спорт. Фуркан артқа қарай қарап беруде. Но. Смотри. Катси, фосфорный пункт өтешіш. БК. Да, жігіттер, на стресс кеп тұрған екі игрок. Ойынға қарай беремісек. Vision King Sui. Велотелон істеуде. Но, жігіттер ақырға төмен жақтан көріп көрсеңіз болады. Бұл жерде ден абрыздан жақсы киллер көруіңізге болады. Ал. Ал жоғарыға алып беру керек екен жеге. Но, қызық жағдайлар. Навруз. Ең опасный вариантларды сайлап отырмыз. Так. Он команда жма весь игрок. Америкада ма жеге, Америкада. Так. Так, Құрзолда. 5-ші командайым, 23-ші командайым Құрзолда. Но, бірақ орталығында файт болдырға. Там. Салам алейкум, алейкум тұрға. Бэк. Что там, бэк? Что там, сыр? Родной, жеге. Стоп тұрайын, сыр кете берін деп тұрға. Я? Да, тарқалысуда 5-ші команда, 23-ші команда. Ал зона болса кішіреуде. Что там, маған қызыға қарымтасылар тобады алам екен. Жігіттер, жоғалып кетіп жатсыздар, жойтылып, өзіңіз жойтып жатсыздар жеге. Қанша игрок ішінен.
Мына шеттен игрокlar мейманlar келуде. Endi men gana to'p alyotibman. Men nima deyotgan jo'qman jigitlar. Mындай meyman keldi, mындай meyman keldi aytayotgan jo'qman. Ishlarni o'zingiz ko'rib olsizlar. Ishinde bir qancha streamerlar bor. Endi men gana stream qilyapman. Jigit. Ne o'qitdi. Aha. Kimni olib beruvdi bilmay qoldik qo'ya. Evil not yo'lan. Qanday bosim ostida qolgan korpuslar. Korpus jiga. Evil not yo'lan. Ham diviziyasiga sport o'rtasida fight ko'ryapmiz hozir. Diviziyasiga sport, Evil not yo'lan. Jiga. Assalomu alaykum, alaykum. Har bir match uchun jiga bugun до конца prak hech qanday esat bo'lmaydi. Только prak. Что там? Qura yarangizib beramiz, va? Assalomu alaykum. Assalom jiga. Zone actually jigitlar ko'rib turibsizlar. 6 komanda o'ynashi kerak. Qo'ldan sanoqli darajada yo'qlarimiz qoldi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Так, умножить лишь нормально. Jigitlar ko'rib turgan suv yo'qlarimiz qoldi. 8-chi, 21-chi, 23-chi, hamda 24-chi, hamda 14-chi. O'sha biz komandalar. Evil Atio, Visefia Sport. Ой. Furkan. Evil Atio. Гасти. Лидер. Furkan уже минус. Она... Как конкретнее это? Так, ең қиын ат мен үшін Evil Atio'ның юруклар жетері. Эона, короче, Эона деген юруклар. Evil Atio'ның. Азырда 4 команда қалды. Ал жері суда. Not это фейн. Not кланы юруклар жетері айта. Білесер, not это қаяқтыка. Ну, сәлмен төрт команда 8 юруктың ішінде қалды. Ал өзіміз юруклар ойын көрсете аламыз. Көреміз. Өзіміздің бала. 3 команда 7 игрок. Да там записан зораком. До утра, мам. До утра сіздер шыдап бере алсаңыздар болды до конца жеге. Так, 007 лидер на Эйна Слэр. Бір игрок шығармайман деп, өзі шығармай қалacak. Бірақ бұл жақтан Not Fin. Как Not кланы жігітлері топ ойналуға жақын деп ойлаймын. Себебі жақсы позиция это. Ал бұл жақта болса өзіме қырылатқан 2 команда. Эна Баккидан. Ну, техничный жақсы ойын көрсете алмаса, 8-ші амды 25 команда. Но точка болайын деп тұрды. Точка. Эна, значит, лидер Гастин, Not Бетерлин, Not Fin, Хажа, Гастон, лидер, Evil Not Yolan, минус. Ал, 2-ге 3. Ал болса, 14-ші команда болса тайын. Басым қылуға. 2-ге 3.
Ой, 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 ой. Сразу жігіттер ешқандай толтыруларсыз сразу кейінгі матч сразу басталып кетеді. Тайм аламыз. Так. Аяулсыз ойындар. Ал 14-ші команда топ-1. Ал. Чо там жігіттер? Чо там деген жер болып тұр ғой. Вот Лин XXL7B Alpha Kaja Good и Undead Not Fin. Что там Not Fin? Он басын. Ал, друзья, тастап жібересің, иә? Топ-1 MVP-ңді алып кет. 29, 21, 65, 54, 27, 29, 21, 65. Міне, ID біздің друзьяны жоқ болсаң, друзьяны тастаса, и болмаса телеграммы жаз. Телеграм, это Телеграм жігіттер бұқарда жазып тұрыпты. Киберспорт Каракалпак. Киберспорт Каракалпак. Но Каракалпакстанға қош келіпсің. Фин топ-1-ді алып кет. Это Өзбекстанның игрокерлары деп ойлаймын. Но анық инфоға ие емеспін. Вот Лин, СВМБ, Анфор, КЖ, Not Fin. Но чисто тынар тупить етпей, таза ойын көрсетті. Ну, оң болсын. 17 кел, топ-1. Фердинанд, Гастон, Камик, Ледер. Но 8 кел, топ-2. Энос, Стра, Сур, Бакика, Рокет. 3-ші орында. Қанша? 10 кел, топ-3-те. Vision, Twist, Руса, Фризел и Кинг, топ-4-те. 3 кел. Висев, Асад, Фурхан, Натрия, Бека. Ну, 5 кел, топ-5-те. Топ-6-те Ильяс, Ивутса, Мафия, Каракалпак, 1 кел. Ванвей Нурик, Дианаврус, Бек Папжем, Evil Boy, 1 кел. Джонни Пей, Wizard, Excuse, Энерд Storm. Но 9 кел. Топ-9-да Perfect, No Name, Джонни, Зоко, 0 кел. Барби, Боксер, Нио, Сайзекс, 1 кел. Махмуд, Каракен, Кирте, Бек Султан, 0 кел. Каракалпак, Дит, Каракалпак, Дит, өлімдеген ғой. Өлім кел алшы шоғанға. 2 кел. The Fallen, Wonder, Fully, 3 кел. Страх. Экзостар, да? Страх. 2 кел. Жахангар, 4 кел. 9 кел. Топ-14-те SLS 63, RF Crash, Ferdinand, FX-сон. Ну, 7 кел. Топ-15-те Фантазия, Джама, Бом, Анжан, 4 кел. Авил, Драго, Год, Легенд, 0 кел. Илгам, Цеза, Скилл, 69, 8 кел. Бразер, Экзла, Грези, Псех, 4 кел. Жандарбек, Найк Айр, Муса, Рефлекс 0, Ерпош, Файникс, Сахал, Нитро 0 кел. Султан, Бека, Курама, Ержан 1 кел. Американ Тедем, Реш, Игл, Фазик 3 кел. Нурсей, Еркош, Братан, Визаров, прям 0 кел. Эрокс, XXL, Дука, PUBG, Ита, Сулбек, Победа 1 кел. Арес, DJ, Соло, Камбек, ДС 0 кел. И Лин, СВМБ, ХЖ, Фин, топ-1. Финжар енді топ-1. 6 кел болып тастапты. Нотфин ең көп кел қалған игрок. Исеф Натри ең жақсы игрок. Нотфин ең ақыр келді алып команда үшін топ-1 алып берген игрок. Так, кейінгі матчқа таймыз ба жеге? Так. Друзья, тастасаң болады. Фин ID жазып қойып. Что там? Жеге, давайте кеттік матчқа. Вот, как Фин это хабарлас. ID. Ну, Ланга набор бар жеге. Сразу матч бастауымыз керек, иә? Уақыттамай, тезірек. Еда қойсаңыздар, Өзбеке. ID 24-27-29-65. Өзімнің айтайым, жетер матчтың ID емес. Это мен тайын тұрман, кейінгі матчқа бүгін. Қанша матч өткізе алады екенбіз. Көрейік қане.
Так, друзья, тажладик тезірек. Болды. Так, друзья, тастаған болсаңыздар, міне келдім. Қазір келдім. Ашып кеттім, ебаты, тамақланып кеттім. Абдушина ғой. Келе берің. Матч басайық жеге тезірек. Екі друзья келіпті уже. Ассаламу алейкум. Lanka ağa. Aleykümselam. Жақсымысың? Yaxşı. Қандайсың? Амансыздар ма? Қош келіпсің. Жақсы. Қандай өтасың матчтар? Жақсы ма? Көрдік. Аман. Что там, қарпақша түсінесіздер ма? Қарпақсан. Жоқ. Қазақша сөйлеп. Ай, өтіңіздер. Молодец, четкий. Бойыңыз зор. Рахмет. Қош келіпсің. Зор. Да. Стримдесіз ба? Да. Фин оң ба? PUBG. Да. Болды. Фин PUBG жігіттер өтіп қоямыз, олап қоямыз. Это Өзбекстанда. Одан кейін бізде әр күні әрбір емес, но әзірше бүгін бастадық, кеше 2 күн демалып қалдық. Как призовой әрбір матч үшін 50 мың сом істеп алдыңдар. Карта айтасыз ба? Сразу тастап жіберейін. Кейінгі матчқа кете берейік. Karta taşıyan var Ramzika. Қаяққа Taşıyor. тастап? Болды. Чатқа жазасыз Yana ба? barkan sonra. Болды. Kim ekan taşadi? 50 мың сом. 50 мың сом. До конца болады. Олмай уақыт жібермей. 50 мың сом. Әрбір топ 1 МВП-ға. 50 мың. 50 мың. 50 мың. Bilmiyorum ben dur. 50 мың. 50 50 емес. 50 мың. Бізде де қарпақша 50 Yana мың. bolar mı? Да, болады. Аз. Теріп Болды, тұрмын. ака. Аз ақшаны саса жіберейін. Болды. Адушы ғой. Так, Ağa. Гүлназа, Гүлназа. Avalasın da. Avalasız da. Болды. Телеграмға жазып жібересің онда, мен чатқа жазайын. Каналға. Это сека. Болды. Міне. Болды. Қазір мен чатқа тастадым. Киберспорт Каракалпак. Сол жаққа өтсеңіз, описаниеда менің лишкам бар. Өтесіздер, менің это лишкам бар. Жазып алыңдар. Это мен сіздерге. Жаздым. Гүлназа. Ісім. Gülnazar. Болды. Mana Мен toçka jo'naltdim. болды, атушы. Күйдіресің. Өзбекше гапырамын, біз түсінеміз. Сіздер түсінмейтін болсаңдар керек. Toçka jo'natdim, toçka. Көрдім. Mana yana jo'natdim. Ой, көрдім. Мен пұлларын тастап қойдым. Көрсеңіздер болады. Qanchada boshlanadi yana? Hazır сразу, сразу ашылыпты. Bo'ldi, ağa. Болды. Да. Screenshot oldi da. Скриншот, алдым. Короче, Да. Telegram жазған болсаңдар болды мен. Болды, Тастап берейін. Rahmat. Болды. Адушы. Ойнай беріңдер. Адушы. Rahmat ağa. Canınız sağ olsun. Адушы. Рахмет. Болды, ağa. Кеттік. Точка. Мындай. Жиге, кеттік, Это Өзбекстаннан мималар, это стримерлер, какие-то топани алып, мен өз сыйланып кетті. Көрдіңдер ғой? Телеграм қолыма тасталма жиге. Это ютубта қызықтың бәрі. Телеграм жазайшы. Бәрі жиге адушыны. Кеттік. Дайымыз ба жиге? Что там? Так. Мына жиге, уже ойындамын жиге, көріп тұрсың ғой. 641, 52, 77. Let's go. Бізде Праг екінші матч жиге. Это Қарпақстан. Праг екінші матч. 641, 52, 77. Эрангел ашқан мекен. Бізге парқырға не деді? Эрангел, адуши, кет. Нормалдос халқыз қой жеге біздерге. Ақы жоқ, сыйлығын береміз. 641, 52, 77. 641, 52, 77. Енді жігіттер, бізде де елі мейманда көп болады деп ойлаймын. Біздерге меймандар көп келеді. Соның үшін бізде тілімізді қарпақша сөйлеп, специально қарпақша сөйлеп жатқан, но үйренсін деп жатқан, түсінсін.
Это ойын барысында біз қарпақша сөйлейміз ғой бәрібір. Түсінеді деп ойлаймын. Кеттік жеге. Чатқа тастаймын, болды. Артық еш жаққа тастамаймын. Чатымызда тұрды, ютубта чатта, иә? Кеттік матчқа. Әрбір матч топ 1 МВП 50.000 сом. Жеге. Кеттік жеге. Так, жеге. Мынандай. Уже 52 игрок. 640 бар, игрок 70. Что там? Мен кіріп алайын. Саламат, мен кіріп алайын. Баса жүрмей тұр. Ой, сейчас ебақ ближний бойда. Үшінші орында тұр ғой. Айраман деп тұр ғой. Рейтинг көріңдер ма, рейтинг. Саламат, но қысық болмай қалды, біле ба. Саламат, басла жүрмей тұр, мен кіріп алайын. Стримде издеваться қылып жатыр да. Соны айтыңызшы маған, жігіттер. Сен издеваться қылса, біздер қош не қылдық. Біздер грубый қалыппыз, білесіздер. Грубый естіледі чаттан, бірақ это біздер прямо айтамыз. Жамандасақ та прямо айтамыз, мықтасақ та прямо айтамыз. Бүгін мен ешқайсымен ешне сөйлейтін жағдайым жоқ, жігіттер. Қош келіпсіздер деп айттым. Olur ма? Let's go, жеге. 641, 52, 77. Ешкім, жігіттер, ешкім кегірмес. Кіріп үлгеріңдер, болды, басқа есат жоқ. Кеттік. Еба. Let's go, жеге. Өзі сондай болады, жеге. Не істейсің, айта берме ешкімге. Ойын ұсты ойна, ойында берің. Жеге, салам алейкум, барсайды. Я, кит деп айта береді екенсіз жеге, иә? Ондай болмайды ғой. Кеттік матчқа. 86 игрок уже. Әрбір матч үшін 50.000 сом топ 1 МВП үшін. Міне, 25 қылышын. Саламат, рахмет, жайғасып болдым, рахмет. Толса, сразу басылай бер. Барман ғой, жеге, мен білесіздер ғой. Просто так, бірден аламан болды. Сразу қайтып келемін. Вот ойлар болады ғой, так. Let's go. 95 игрок. Уже 641, 52, 77. Матч басуына жақын. Себебі толса басылап кете береді жеге. Қалай это ойын, мына жақта
Болот сайын кикке бересің. Келіспейтін зат па? Ешкім кик болатын жоқ жерге. Так. Да. Кетті жерге. Siz stream'de ko'rsatadigan. Qaydam жерге? Stream sniper otgan chiqasiz. Ya, Dali Mehmet men so'ray olmayman жерге. Menga so'rab beringlar. Кто там Цезарь? Nega ko'rsatib tursan, Цезарь? O'yin endi qiziqtir. Так, жерге. Жайғастым. Не дейді? Следовать пожат матч дейді. Не зат ол жерге? Не нормально. Цезарь матч что за было? Гомес команда. Что за игрок? Tamam, 40 kere gördüm o gibi. Слушай,
Yo'q, o'tay. Так. Қазір жеге, чуть-чуть. Мындай қылып тұрған. Ойында мына жақтан көріп тұрсың, мына қазір мен айлап келеміз қазір. Қазір жеге. Және бар, до конца бар. Теңіз үзіп қалды ғой, бар. Мына кішкентай экраннан көріп тұрсыз жеге. Дракон. Мына. Қазір жігіттер барлығы сұлуын алып кете ме? Елің шетін болады. Үлгерісі жеге арқайын. Жұмыс салсаңыз арқайын жеге до конца. Әрбір матч үшін үйрен болсам жеге сіздердің, ә? Ойбай, мағынайы қара. Соны көрмесің? Да, айтпақшы ере, ютсыларға қарамадым жеге. Стрим басталғаннан бері телеграмға қарамадым, ә? Брат, Вау зонада ойнақ ерангелі шаршап кеттім. Енді сен үшін мен вау қойып бермеймін ғой. Это сонша адам бар ғой, жігіттер. Алейкум ассалам, жақсы шүкір. Қалай амансыздар ма? Бірақ мына сөзіңе айналдым. Болшы, бар. Var. Evet. Басым ауырса, басың ауырады деп айтты. Gaz қосама, жеге газ қосама, экран, идеальный экран болмай қалды, содан кейін чисто четкий алып беретін экран қосып береді сіздерге.
Мәжиге, что там? Айттым ба? Сразу қайтамын деп. Көрінбей жатыр ғой. Мында жеге. Барлығын көрсеттім. Сұлу бола ма деген. Мынандай. Что там? Ойынның көкесін көресіз қазір. Сұлу ойлар қай жақтан көреміз? Ал. Так. Так. Мына жерде жігіттер отла файтлар болады қазір. Ал. 17-ші әмде тұңғыш командалардан жақсы ойын. Как бомба, честно говоря. Ну, да. Девил. Дракон нок. Айттым, дракон ертерек атпайсың ба, еба? Ата командасына. Бұларда подарки ме? Соң жақын ұртай. Өзінің отлы ойларын көрсеткен командамыздың бірі. Phoenix. Что там, жалғыз ба не? На, Трозуда, Санта, Драгонда. Окей. Могиба! Драко. Как? Фониксон. ТКС игрока. Санта. Нок. Енді призойды. Мен саған әрбір сөйлегеніңізге призой бермеймін. Не деп болғансың сен? Топыр МВП елемусам. Жеге. Ал сен өмірде бір затты ұтсаңыз ғана аласыздар ма? Ұтылсаңыз призой емесің, тура ма? Ну, сондай. Это қазіргі призовой матч. Топыр МВП елемусам жеге. Не істейін енді? Одан артық. Топыр МВП елемусам. Кіріңдер, ойнаңлар, ұтыңлар, алыңлар. Да, бұл жақта пура. Ай, кетті алмады ғыра. Қашуда пура. Ізіне қарақалпақ кетті. Ой. Минус. Аса. Эсканор, Эксла, Абдулазиз и Каракалпак N1. Ага. Лежит команда. Алпс игрок. Держение. Уст Мардонбек. Деген игрок көріп деген. Что там? Түркия игрока скилл. Лизо. Лизо деп Цезар өзіміздің.
Ерукларды итпен іздеуде. Ну, ең нормальный адам болады деген жерлер жүріп тұр ғой, это нормально шығар жерге. Что там, жерге енді келіп жатқан баршаға қош келіпсіздер. Әрбір матчымыз топ Европа елу болсам. Но. Рокет! Хаш атаң басы! Алдыңа бір фул сквад қуып кетіпті. Но. Айда, я пошамайды, бә? Ой, Эвилотило, но енді күтіп алса болады, себебі командаластарына қарай тура алып кетіпті. Әзірде Қалла, қырған Эвилотилон әмде Тиамов Хантерс ортасында болады, ал командаластары Апкел деп тұрған. Мұнда Эвилотилон, Баки, Сур, Слэйр, да? Баки, Страк и команда капитана Рокет. Әмде Тиамов Хантерс командасы да Фул, Илхам, Цеза, Скилл, 69. Ой, Рокет, не істейін деп қашып. Да. Жалғыз қалды командаластары. Сызда бұл жерде Рокет. Командалық ойын Эвилотилон геройларынан жақсы ойын көреміз бе деп ойлап едік. Бұл жақтан скилл тарапымен ұрылған ауыр. Ауыр. Сеза Нок. Мен екі жақтан да ойнап жүрмін. Страх. И Слэйр, и Баки. Да, екі командада hem нок бар. Бірақ бір игрокқа аз болған Эвилотилон игроклар не істейді қазірде? Жота. Эвилотилон топ құралды қалиды. Тиамов Хантерс болса, өзінің ойларын көрсетуді қалиды. Так, 8-13 кел. Ну, жақсы. Честно. Шоколад машинаны баған ғой. Тиамов Хантерс қайтуды қалеп тұрған жоқ. Давай до конца деп тұрған. Давай деп. Так. Баки. Ал бұл жақын атырапты. 95 регион еурокларды көрініп атыр дейді. Жігіттер көріп тұрсар. 95 регион қандай дейлескен картада. Тиамов Хантерс, но ендігі ойында 95-тен көре тұңсаймыз. Витя кусок питва 80 лет. Что там, Витя? Салам алейкум. Привет, как дела, как здоровье? Все нормально? Как у тебя? Ебать, мен осы сөйлеп жүрмін. Так, біздер Эвилотилон 95 регионға қанылып ойын көреміз бе деп ойлап едік. Что там? Да, бір-бірін алуда. Так. Что там? Сіздер екеуі ойласып жүре беріңіз, біздер ойлар бір-екі. Там ойын көрсетемін десек, отырдыңдар ба? Сіздер ондай емес едіңдер ғой?
Так. Что там, житель, бұл жерде Қарақалпақ деген grup ойнады. Аңылып тұрды, біліп тұрды Қарақалпақ. Ал оның қарсылас игроклары не істеді? Бұл Игл, Жахангир, Страх. Стар деген grup енді бар деген grup қой. Бірінші марта. Қате оқып сол үшін. Алло, жат жазып еді. Не өше жібердің? Өше жібердің? Ақшада сөйлеп жібердің. Анон жат жазып еді, шейх. Не өше жібердің? Болады, жеге. Ну, тема поддержь, жеге. Ойбай, атаңның басы болды. Ну, еба деген ойым болайын. Еба. Ой, бұл жақтан скилл и Цеза жақсы ойнап атыпты. Бұл жақтан ақыры игрок, Қарақалпақ, но Тема Фантерстің ақыры игрок, но бір жақта жақсы позиция алған. 69 деген игрокымызды байқап қалды. Бұл ақыры қымбат Қарақалпақ деген игрокымызды. Ал, Тема Фантерст не істейді? Что там? Ақыры сән точка қоям екен. Қалпақластырғанлардан бассия жеге. Сила дейма. Я поставил на душе. Всем доброго, Джига. Джасик Санта. Өзің қарайсың ғой? Өзің нормалайсың ғой? Ше. Қарап отырған, байқамай қалуым мүмкін. Тема Фантерс, но. XX малой. 0.70 там, ну, жақсы. Жақсы импеклеп отса. Бізде 13 команда. 32 игрок жеге. Ой, скилл. Лыхам, біздің игрокың ғой. 90 бісіреген малой. Жак, скилл. Ну, жақсы. Житель бұл кішкентай экранда көріп тұрған кім деп ойлайсың? Ол Карла. 95 регион ютланған. Бірақ. Не, күнде жеге. Күнде остров. Бакия. Ну, скилл. 7-8 бол. 21 килл, ебать, Бакия. Эвелот его юрқана точкасын қойды. Кто там? Прямо Фантерс тұрып атып біз жеге ашуланды. Ашуланды, жеге. Қампақ некендегілер ма? Қарын көрсем жеге.
Так, скилл. Нажимает. Ну, нормально. Ой, он бір команда 26-ға. Мына нормально. Ой. Бір минусқа қабылдап алды өзіне. Ой! Бұл скилл тарифен. Лаптырған гранаталар еді. На. Удар. Найт ақыры игрок. Жақсы. Это патерштегі. Жақсы командалық ойын. Түсініктілер бар. Так. Это Өзбекстан ұлған көрсетейін ба жеге? Да, жігіттер, бірнеше стримерлер бар, жігіттер стримде. Ну, ойын сіздерден көрсетті. Қалай амасың ба, қарма. Жақсы шүкір, жатам, братан, аман ба? Скел, ну. Так. Да, білемін ғой, братан. Исламсың ғой. Жатам. Что там, жеге. Давайте ойын көрейік бәрі. Скилл. Мені блокқа тып тұсады. Мен ешкім блокқа тықпадым ғой, жеге. Қаққа тықтым, жеге. Қақтан тұқтым. Қане, қаққа тықтым. Басқан екпен отырып бедім. Ешкім тұқпадым ғой, мені жазып отырсың ғой, братан. Ешкімді тұқпадым мен. Қайсы аккаунтын қақтан білем, братан. Ешкім тұқпадым. Қақтан білем сен ана аккаунтында. Үстінде аты фамилияң жазып қой. Что там деймін ғой. Что там келдің бе, братан деп. Так. Карло. Ну, біздерді тондырмасқа дем бермеске матчтар. Ал. Что там, логым? Это толып жатқан? Игл. Давайте игл. Ойын көрсетіп бізге. Жиги кеттік матчқа. Мына басқа ютубта. Да, ютубта жаңа бір екеуін тығым. Қақтан білейін, сен екен жатыр. Атылаңыз жазып қойын. Жасик. Что там, ротация? Жалғыз игрок. Болды. Да, болады. Ұлыма, тоқтау жоқ, күту жоқ. Матч таусат, призін тапсырамыз кейінгі матчқа сразу. Ой, Жасик, что там? Not fin. Это, жігіттер, Өзбекстан командасының жаман кетіп атып, еще фул жетпеген ойын ақыры жеген. Макака. Анфоркожа, Undisputed, Not fin, Better, Lean, это эмулятор жеге бұлар менімше. Ойын көріп сіздерде. Ойын көрсет көріп.
Болды, жеге. Ну, жаңа келіп жатқандар шықсаң, көп, давайте это ойынға кіре берсеңіздер болады. Бәрібір матч үшін топ-1 МВП 50 мың сом жеге. Ну, аз ақша емес. Бірнеше матчта ұтсаңыздар, біліп тұрсыздар қанша сома болатынын. До конца. Енді до утра шыдап бере алмайтын шығармын, себебі жігіттер стрим 8-де бастағанда. Ой. Мына жақсы. Ну, барлығы өтіп өтіп вообще так жігіттер. Не страшно. Так. Тема Фронтирс. Вам где? Ой, абайлар. Цеза! Бұл тема Фронтирс әмде. Өзбекстан. Екі стример команда это жігіттер. Қарсы келіп отырыпты жігіттер бір-біріне. Это Норд командасы менен тема Фронтирс. Қайсы команданың ойын көреміз қазір. Деге. Ой, тез алсап қалды. Әнде спут деттер епінен. Ой. Ташлауат бұл жеге. Ол скилл бұл жақта. Но киллға саны оғада көп. Цеза тұрғызалу керек. Үлгерет Цеза негізі тұрғызуға. Еба. Аспайсың ба сен? Но скилл зона кіруде. Ой, это сексінай неге жақсы ебілуге. Әргет ететін сияқты. Это команда жайлы солар көп тұрса. Так. Дым. Посылмасы скел уже. Нок. Төрт команда 9 игрок. На, скилл. Уже минус. Так. Это 69, это Санабрайы сол. Өзіміздің командамызды нәузіреп. Это Камик, бұл барлығы Өзбекстан командасы әнді спутит. Ой. Мок. Игл. КБ Игл, это қандай команда? Это өзімізгі или? Үшінші команда, 22-ші команда. Ну, атотқан жоқ, еба, Игл или байғамай тұртты. Или тимей тұртты. Білмейміз. Это қызық жағдай. Көріп тұрсыздар ғой? Это Лин, это 69 қарамашында. Бірақ екінші төмен жақта айтып, кейінгі экраннан көріп тұрған болсаңыз керек. Ал, кулак это. Төртке бір жігіттер жаңа команда, және бір мәрте топ ойнауға жақын. Так, это Өзбекстан командасы, жеге, что-то. Қақтақ салыстырғанlar. Но, Игла. Биттап зонада ойнайын деп тұр ғой. Игл. Ну, аптечкасы жете ма бактым, білмейміз. Что там? Қалай болып тұр ғой енді. Игл, до конца сумен. Да, аптечка бар. Игл топ ойнап кетсе. Молодец екен. Так, егер осы жерде игл алып кетсем, мен 100 мың сом беремін иглға. Еще плюс. Әм 50 мың сом болады, әм 100 мың сом болады және. Егер игл топ ойнап кетсе. Ой, жанды жеуді қараң жеге. Игл, давай, вот, өзім поддержкадама, игл. Егер сюда топ ойналып кетсең, мен саған тағы 50 мың сом үстіне тағы 100 мың сом қосып беремін. Егер игл алып кетсе. Андай спутет это был. Келіп блок болып қалды. О, игл, еба. Молодец. Что за, бля, еба. Аптечканы тауыла берем ма? Я, талсында еба.
Игл алып кеткенде еще плюс 100 бере жатқан. Ну, еплеп кетейін деді. But Lin Anfor kaže good, and the spotted, and the not fin. Но сәл болса ham қиыншылықтар ұшыраса ham, но алдыңғы ойындағыдай аңсат қана топ ойна алып кете алмады, тоғыр ма жеге? Ну, бірақ топ ойна алды. Болды, қысқа ғой, да? Мойындау керек, топ ойна алды. Тоқтаймыз. 14 kill, Lin Anfor kaže, and the spotted, not fin. Но 14 kill. Топ-1, жақсы. Good, bot, uz, eagle, star, яхонгар, аха, 1 kill. Лукам, Сеза, скилл, 69, деп фатер командасына рахмет айтамыз. Топ-1 күтіп едік. Бұл осы ем аз ғана қатыгездіктер болды. 26 kill, топ-3-те. Не көп kill болған команда, да? Kill бойынша аяр жүрді тема фатерс. Это PD Фердинанд, Шакир Камик, Найзреп, лидер команды 2 kill. Тудракон, Санта, Псих, Генерал. Научкел, Капитан Каракал, СФН, Гюзека, Макака и Джасурбек. Ну, без килл. Амир Натудем, Абдуллах Арифов, Сеполинфа и Джасик. Но бір килл. Топ 8-зе. PUBG, Кик, Кай, Карла. Басқа адамларды ал, арасында бір адамлардың яқшы, жа? Так, Тони Манезов, Мартанбек, Солофлекс 0, Колпак, Кипанес, Бэк PUBG и Каракалпак. 8 килл. YouTube Шома. Удар Найт, удар матча и победа. Но он бір килл. Страх, Слеер, Баки, Рокет, Evil Till'ın 2 kill. Evil Till'ın киллерде ойын көрмедім. Что там? Қашумен болды па? Малой, Алиш, Кракен, лидер. 4 kill. Болды. От души. Рахмет. Топ айна алғанға мен саған юрінің үстіне қосып 150 алатын бе. Абдулазиз, Каракалпак, Искандер, Эксла. 4 kill. Махмуд, Годза, Сола, Сесер, Герой. 1 kill. Бисев Асад, Фурхан, Даулет, Бека. 2 kill. Ударжа Феникс, Джонни, Девил. 0 kill. Токсик, Джокер, Шах, Веном. Ну, 0 kill. Фален, Севара, Кайф, Дракон. Ну, 0 kill. Кер, Ирес, Сандебек, Ибуца, 2 kill. Барби, Ярпа, Шансулон, Нунем, 0. Вортекс, Фердинанд, Гастон, Ити, 1 kill. Сеньор, Капитан Кити, Кайфар, 1 kill. Мирон, Тролль, Бюджет 0. Нейбо, Руса, Чераминов, Донатер, 1 kill. Лин, КЖ, Undisputed, Фен. Но тируқланнан 14 kill. Топ-1 және бір мәрте. Деге. Қане тоқтатамыз. Это міне және бір топ-1 алып кетті жеге. Скилл, Силон, Имот, Фен, 4 kill. Жақсы. Нет, да? Победа, что там, ты зашламаса? Это. Ой. Ну, күн және бір мәрте екі планирую. Атомба сома я же. Так. Это фен, но как-то. Газ, жеге. Что там без жібереміз? Что там? Не ашуланып не болды? Үйден микро қос. Мен микрофон қосып қойдым ба? Газ, фен. Маған кеп қалды. Ойбай. Ау, Сеза, что там? Ашуланып не болып қалды? Что там? Қалай стримдесің ба? Жаңағы өшіп қалған соң. Стримді өшірдім, жаңа бір долбоеб ана победа деген қақты. Кімдер өзі ол? Қайсысы? Біздің чатқа келіп шешеден бизнес боқтанып қалды ғой ападан. Өзі сондай. Тұр еме. Это көре алмай қалады. Сондай. Білесің ғой это? Пайдасы жоқ. Көре алмағанда. Блядь, вообще так. Одан пайда алса екен. Жоқ қылып жіберші прагна ұлыма. Қайсысы? Долбоебларды біледі. Победа деген ба? Өзбек па? Қане маған айтшы, бір затты айтшы. Ондай затты и так баяғыдан бері жоқ қылып жүрміз ғой. Қане қайсысы? Победа деген кім? Победа деген неге еді білмеймін. Короче. Бля, победа это... Бәрін көретін, победа деген ба?
сондай мен қарым тоятыла бар ғой өзі. Жаңағы шақырайын. Мында ғой. Мында мынау ма? Мынау ма я, мынау ма? Мынау келіп тұр ғой. Өзі осы шығар. Бля, маған қақтан келіп қалған. Не? Алло. Кім? Бізде сөйлесіп алайық. Сен қойып тұр. Сен ажаға деген емессің ба? Кім? Сөйлесіп алайықшы, экстра. Мен ба? Жоқ, сенімен емес, мына Сезонмен сөйлесіп алайық. Сөйлесемін. Кетіп қалған. Сөйлесіп не тұрып стримда? Да. Не қылып отырсың сен түсінбедім. Жоқ, сен неге ондай издеваться қылып ойнайтын адамдарды түсінбедім саған. Қандай издевациялы ойнадым? Жоқ, біздерден бір жамандық көрдің ба, я сен? Жоқ, бұл бүгін емес, не только бүгін, ол алдын бір апта алдын кім біздер ойнаған болсақ, осыны Ритбанкін. Сен тоже бастап издевация қылып бастадың. Бір апта қандай издевация? Басталған нәрсе ол. Не қыл деп сөйледімсің тағы? Мен көрдім түріктілерді де қай ол түрік. Ойында қызық болсын деп сөйлей бересің ғой, мен сен далбоеб, сен сука бір зат деп сөктім бе мен сен? Сөккен жерім бар ма? Именно я сен андайсың, сен андайсың деген жерім бар ма? Жоқ, ботлар ғой деген сөзің бар да, сен бот болсақ кеттік жүр бірге. Ол просто сөз ғой ол, просто сөз. Жоқ, просто сөз болса, сен ботсың да, бірге бір ойнайсың ба менімен? Сен қойып тұр, сен жаңа шешеден сөйлеген жауап бере алсаң ба? Жауап беремін, шешеден сөйлеген жауап бере алсаң ба? Сен шешең жоқ, жетімсің ба? Айуан туған ба сен? Басқа нәрсе ойнай аласың ба сен Ридбадан басқа нәрсені? Сен мен ұрыбен емессің, мен сен лобби ойнамаймын. Мынандай да, удар. Қойып тұр. Сен қойып тұр. Сен қаяқтан келдің? Сен кімсің? Бірінші таныстырсың өзіңді. Құр, неға бермей, еріксің, шауа бермей. Сөйлесек ол. Жоқ, шауа атқаным жоқ, мен просто издевация қылып. Қарпақтық сен ба? Қарпақтық сен ба? О, қаралпақтық мен. Қарпақтық болса, мынандай. Қаяқтан білмейсіздер ғой это. Бізде де айтыла береді ғой, мен айтамын, кейде кешірім сұраймын. Ну, это просто ойындағы сөз ол. Мен сен ботсаң. Ата шешеңе шеген сөйлеу болса, қате ойында айтыла берді. Осы кісілерге емес. Надан сөктің, ол нервпен айтылып кетті да ол нәрсе. Нервпен сөккенден бар ғой, еркексің қойып тұр, еркексің, анадан кетпей ешқашан, еркексің. Болды, дұрыс, мен анадан сөккенім қате болды ше, бірақ былай да сөксем. Былайынша сөксем көтерім, но бірақ. Не только бүгін да, 10-15 күн алдын, әр қашанда сол ботлар ғой, анау ғой, мынау ғой деп. Сен бүкіл. Ол просто бір әзіл сөз, ол әзіл сөз, ол түсін, ойында ол әзіл сөз, стримда қызық болсын деп не қылып айта бересің просто. Сен ботсаң ғой деп қойып тұр. Сен ботсаң ғой деген бот болып қойватсаң ба, я? Я өзің бот деп білесің ба, ботсаң ғой деген. Нерв шығарып жібереді ше, Я мен сен сөгіп бір зат қалсам екен, бля, мынау далбойып қой, мынау ибан ғой деп, бля, чорт қой, ана алдым мынандай еді десем екен, я сондай дедім ба? Стримді көрсе бірінші. Бағана бір ботлармен кіріп қалып едім, солармен ойнадым. Ол егізде темейтін жоқ еді, маған ботлар қойдым. Ботлар болса маған айтпаған шығар дедім, қойдым. Просто жаңағы да сен бля победа ботсаң ғой деген жерім бар ма? Жоқ, победа ботсаң емес, мен сол команда ойнап жатырмын мен сол жерде. Ассен болды бір, өйтіп анадан кете тұғындай зат болған жоқ бұл жерде айтайын. Болды, анадан кетіп, ол безавит, анадан кеткен болсам безавит. Өйтіп шатқа келіп, өйтіп анадан кетіп, анаңды, шешеңді, апаңды деу шарт емес ол. Менің ешкімге жамалым жоқ, Ридба мен қанша уақыттан бері таниды, біреуге барып издеваться салып, біреуге жамалған емес мен. Только Ридба саған слот алып береді саған. Слот алып береді? Жаңағыдай Қойып тұр, стрим қарайсың ба? Сен постоянно осы Сезаға бересің ғой, Ридба қойсайсың. Қойып тұр, сен стрим қарап отырсың. Дальше сенатор, Сеза қалып қояды ғой, вечно қап қойып жүреді ғой, екі матчтың біреуінде, кіре алмай. Жылап, матч, ойнап өтіп, паблик басады. Да? Ешкім бе? Мен сатпағанмын, ешкімде ақша алмағанмын. Любой это, жас чатта жеге. Кімне ақша алдым мен? Ева. Ешкімде ақша алған жерім жоқ. Жеге. Смело это. Мен қайта Ридба, бля, орын босатып бере ғой деп жалын жүремін ғой, чатында жазып көрмейсің мен еш. Бля, ашып бере қойса бір орын деп. Сол затты көріп қалған жасам, бірақ мен маған бәрібір деп сезам, өзінем айтамын.
Енді сондай нелер келіп қалады, Айтпай қатты айтам. ойлағысы келеді это Цезарьға. Ну, бірақ мен бермеймін. Цезарь сен бермеймін жеке. Стримде айтамын ғой затты. Сондай жерлерін байқамай жаңағыдай. Цезарь слот сұрап отырса сондай жерді байқап қаласың. Цезарь өзінен айтамын ғой жеке. Оны түсінбеймін. Босатып бер деп ана орындағы адамдарға айтады, шыға қойса деп жалып жатқанын көресің постоянно. Себебі үлгеру қиын ғой ақырғы моменттерде. Ол бұл ойын ғой какой-то. Да. Жауласаң, жауласаң, мысалы, сенам айтасаң ботлар ғой деп, мысалы, сен стрим жоқ, мен естіп жатқаным жоқ. мен Я, бірінші сенам- бастаған жоқ едім, бірақ мен ботлар сенде стрим жоқ, сенде мысалы любой эрангел ойнап жатсаң айтасаң, біреулер жауып кетсең, не қылсаң, жаулсаң, андайға сен серьезно айтпайсың ғой, дұрыс па? Ойында айтылады ол ғой. классикада болатын нәрсе ол болады. Просто сені білемін, мен стример екеніңді білемін, подписчиктерің де көп. Мен ойнап жатқан кезде общий чат қосып қойып, Сезар, мен сені анау мынау деп айтпағанмын да. Сен сол 10-15 күн алдын бастап мен ойнаған болсам осы рейдбан, сол кезде сен жаңағыдай деп айтып басадың да. Мен нөл кезінен бар Цезарь. Мен сені ұлыма айтпағанмын ғой. Мен сені қашан бір жерде айтқанмын ба, мынандай деп бір жерде сөйледім. Тимейтса деп айтылған жерлері де болды, білесің ба? Ау, сенен басқа командаларым айтылып жатырыпты ғой, біреу келіп жатқан жоқ қой, түсінеді олар мысалы. Жоқ, тимейтса ойнағандарыңды да білесің ба? Сол нәрсе болғанда да. Ол кезде білемін, просто ритбаға қызық болсын деп. Да. Тимейтсе қылып самый екі сағат болып бармадық ол кезде, бірақ айтайын. Арқаңнан екі адам қарап тұр, екеуін просто қастағы Жора айтты, Давид қылма деді, сөйтіп көтеріп сол жерде тарқап кеттік болған. Бірге атыспадым, олар басқа жақта атыспады, бізде сілермен атыспады, 3 адам болды. Олар шеріктердің ар жағында басқа складпен атысып жоғалып кетті. Ол кезде ойын қызық болу үшін ғой. Біргеңіз қылың деп айтып жатқан ғой. Қызық болу үшін. Да, айттым ғой ол кезде стримде. Өре тимет қыламыз деп кірген жоқ ек негіз. Просто қаста какой Давид қылма ойнасын дегеннен кейін. Болмаса екі адам нок беріп тастаймын мен келген кезінде. Да, лишний емес жоқ. Сол, қалеген өзің отношениең нормально болса, маған да жақылай аласың, есік ашық. Цезарьға жақылай аласың. Ойнайма десең, по-любому это, давайте бірге бір ойнайық, по-братски десең, Цезарьмен ойнайсың ғой. Ондай заттарды жинастырып. Өйтіп төгініп келмей, былайша айтып келсең, қайтеді сен ол чатқа келіп жазған ұлыма. былайша ойнасаң ойнайды Цезарь. Потом сен мен уақыт тауатсың. Өзің нормально болсаң, нормально общение қылсаң, сен мен Цезарь тауып келеді. Уақытты өзі тауып келеді. Болды. Сезар болды, мен сен сондай жаңағы нервыңа тиетін жаңағы оған сен ол жаңағы ботлар ғой дегенге қапа болмақ қой, ол мен мынандай просто сөз ғой оған. Біреу көтереді, біреу көтермейді ол газ. Да. Мен призом беріп келемін, өзіңіз көре жіберем, онда кеттім. Ешкімге сөзім жоқ. Давай, ашып берейін мен лобби екеумізге. Сондай, короче. Сезар, мен лобби атыспаймын. Болды, не надо өйтіп жаңағыдай пивание и... Жеге. Мен линді күтіп қойдым, жыл болсын. Это өзіміздің проблема емес, енді өзіміздің ішімізде жатады, сонда шешіп алғаннан кейін, но смело кіре аламыз матчқа. Лин қайда, еба? Мына ақшасын берейін сразу. И сразу кейінгі матчқа кетейік жеге, Так. Ау, үзілі болсын, Лин. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам, салам алейкум. Жақсы ғой, аман ба? Жетке. Жетім, сіздер оң болсын, және бір мәрте топ айдалдыңар. Жетім, менімше Финнің өзі алу керек шығар менімше, призовать. Шақырасыз ба? Мен сразу призовать жаңағыдай берейін. Chiqargansiz. Так. Aytdim, yo'lda chiqargansiz. Chiqing. Сразу матч басаймыз, болды, жаңағыдай тезірек матчқа кіріп кетейік. Ойнайсыздар ма? Hozir. Болды. Ha, o'ynaymiz. Болды. Bo'ldi, hozir. Так. Стрим қосылды ғой, жеге тез аңызсырға. Қазір мен шедесін көтайын. Бұл аға қазір келатты. Болды, арқайын. Chiqing bo'ldi. Ağa, lobby ochganda chaqirib olsansiz? Ya, men ашатқан жоқпын ғой. Chaqiring. Көрсіңдер, мен ашатқан жоқпын ғой. Что там, Фин? Оң басың? О, аға. Амансыз ба?
16-chi Және bir marta ya. Yaxshi, Bugun yaxshi. Yaxshi. komandaga Және siz ba Da, top bir yana MVP? bitta qo'yamiz. Da, so'g'a Және ketib tursa. Da. Olmasin. No? Aptek ko'ribdi-ku, Bo'ldi. topik, вообще. Aptek ko'rganimni. No. Siz bayk Yaxshi. qolganmi deb o'yladik. Da. Bitta birimiz bardingiz, Jeneni qo'yib qoldinglar ғой mashinani. Ag'a tochka jo'natdim. Bo'ldi. Mana shu yoqqa yana chek tashlab turayman. Tak, tochka jo'natdingiz. Жаңағы Gulnoza degan karta ya? Yana. Ha. Da. Bo'ldi. Shu yoqqa yana chek tashlab turayman. Tak. Уже ketdi aqshangiz. O'ng bo'lsin jiga. Chek mana yoqqa yana tashlab turaman. Yana bo'ladi, to'g'rimi? Da, Және bo'ladi jiga. Және bo'ladi. Ag'a 16-chi Bo'ldi, slotga bo'ldi. hech kim turmasin. Iltimos. 16-chi? No, qo'ldan kelgancha bunday Ha, streamni bo'ldi. barlig'i Iltimos, eshitib o'tiribdi. Bizlarni komanda borda. 16 Komanda slot. borda. Jiga 16 slot это O'zbekistondan streamerlar kirib o'tiribdi, mimalar. O'rin beramsa jiga. 16 slot. Deb Что там? Sizlar men tushuntiray. Prizlaringiz topshirildi. 2 match qatorasiga to'p o'ynay oldinglar. O'yin haqida bir narsa denglar. Da. Qoraqalpog'iston это. O'zbekcha bemalol gapiraveringlar. Gapiramiz. Bo'ldi, rahmat. Nima deyish kerak hozir? O'yin haqida, o'yin qanday? O'yinni O'zingizni- anaqasini o'ratilar. Da, o'yin Ha, og'irmi, o'yin. nima, Qanaqa o'yin? qiyinmi? O'yin cho'tki, layklarni bosamiz, dirsilatamiz. Choq bizlar. Har bitta har kuni Qoraqalpoq sila. tursa, Ha, qaraqalpoqsizlar. Har kuni shunaqa nobiylar bo'lib tursa, mana shu imba bo'ladi. Har kuni qilish kerak uni. bo'ldi. Что там? Keyingi match qalay? No, Және bir marta to'p o'ynay ko'ramizmi? Dirs uramiz. To'p o'ynay qalay? Және olib bera olasizmi? Ko'ramiz. Sizlarga shans. Короче bor-ku. Hozir endi top 1ga MVP 20 ming so'm-ku. Top 1ga 50 ming so'm qo'ylyapti. Agar sizlar yana bir marta top 1 ola olsanglar, sizlarga yana plus 100 ming so'm beraman. 50 ming so'mdan tashqari. Блин. Oh, 150 so'm. Da? bo'ldi, brat. Bosamiz. Keldingmi? Endi sizlarni Bo'ldi, bosadi. rahmat. Endi sizlarni ham bosadi endi. 50 ming so'mdan tashqari yana 100 ming so'm. Sразу otdi. Biz o'tib qolaylik. Ko'rsatib o'tiray. Da, endi ko'rsataman. Sizlarni ko'rsatmayman. Bo'ldi. Gaplashamiz o'yinda. Bo'pti. Masallar. Удачи. Ha. Bo'ldi. 16-chi Bo'pti. slot turmanglar bolalar, iltimos. Rahmat kattaga. Bo'ldi. Omad. Jiga, что там? Qarpaqcha söyleyapman jiga. Tushuntiring kerak-ku. Qarpaqcha söylep o'tiraman ғой endi. Ne isteyim? E'tibor beringsa jiga. O'zimiz hurmatim qildim. Aniq tochka jitar. Aniq сөйлейтін жерінде түсіндіре алмай қаламан о деген жерінде өзбекше сөйлеп Aniq орталық тіл болған жерде қарпақша сөйлеп жатқан жігіттер байқаған болсаңыздар, иә. Міне, болды ойын сіздерден. Это мен шеше алмаймын жеге. Это мен ойын сөйлемей тұратпан. Ойынға келіп жатыпты. Болды, тек ойын сіздерден жеге. Ну, мен айтым жоқ. Это мен еще оларға және призовой 100 мың сом қойдым. Что там? 50 мың сомға это призовой топ-1 MVP 50 мың сом. Егер аналар және алып кетсе 50 мың үстіне және 100 мың сом ұтып кетеді жеге. Что там? Сол үшін басыңдар. Матчқа кетуіміз керек сізді. Не болды? Болды, шешілді ғой. Ой, сіз шешілді ғой. Кеттік, а? Кім ашып жатыр? Сен? Ол мен тамақтанып қайтайын. Енді қызық жері. Қойып тұр, енді қызық жері келіп тұр ғой. Қойып тұр. Топ-1 MVP 50 мың сом да. Егер жаңағы 2 мәрте топ ойнай алды, енді және 1 мәрте топ ойнай алып кетсе, олар үстіне плюс 100 алады. Что там? Енді қаққа баратсың енді. Енді балалар сені сөгеді, жасап қойып. Болды, ашамын қазір, өзім ашамын. Өзің ойнайсың ба? Ашып. Сода енді өзің жайға салмасаң, ну, қалай? Сонша ойнап. Давайте. Ашым. Бопты. Стрим болған жоқ па? Қазір ауқатланып қойып стримді ашам. Ол және ма? Жақсы, басы. 2 мәрте бөлініп кетті.
Не болды өшіп қалды да өзің өшіріп отырсың ба өзің өшіріп жаңағыда істеп өшіріп иә жаңа звондап едім ғой соған өшіріп тастап едім ой не қыласың машина не бар ол артайын істеп болсаң енді ондай көп па айтпаймын ау әйтеуір кеттік let's go жақсы кеттік жігіттер өзіңіздің мен енді жігіттер біздерді қалай айтасыздар қалай қабылдайсыздар что там өзіңіздің қарапашан стример деп тән аласыздар ма жеке что там осы жүрісіміз тура ма жеке кете берейік па осы жүрісте қолдайсыздар ма Қарпақстан это енді жеке енді мен не істейін енді как Қарпақстан деп тұрып жатырмыз ба маған Цеза что там не раз так айырымдар бар сен рит бағдайсың Цеза сен қандайсың ақыл бер қылатын затыңыз қылың өзіңіз сөйтіп жеке 697 1879 болды мирас что там бізде үшінші матч еще фин это стример келді 2 мәрте топ ойнай алды Қарпақстан ойын жоқ жеке аштық қой енді не істейін енді бұл ма лишний сөз сөйлеп отырған жоқпын ғой жеке 697 1879 әйтеуір беріп жатсыздар ма бүгінгі стрим қалай өтіп жатыр жеке басқаша болады па 697 1879 ID 679 1879 пароль 1 старт қанша 22 5 деймін ғой бірақ 1 минутта толады жеке қазір себебі топ прямо по 50 болсам әмде ана команданы тоқтату керек үлгере алмай қаламын аналар Цеза басыла жібермей тұр Цеза мен кіріп алайын басылама ол ма наблюдениеге мен 2 аккаунтына кіріп жайғасып алайын и ана наблюдениедегі бір игрокты жоқ қылшы менен басқасын ұлыма сөйтіп басыламай тұр аз басылап кетсе тамам бар ғой призл ғой жоқ мен кіріп үлгерейін жеге 63 игрок уже 697 1879 97 1879 наблюдение жоқ қылды наблюдение Цеза наблюдение жоқ қылды Цеза наблюдение алып тасташы ана екеуін еба қызық енді олай не тұрыпты ғой маған не деп наблюдениені жоқ қылды Цеза наблюдениені алып тасташы мен кіріп алайын 2 аккаунт қой білесің ғой 2 PUBG аккаунттан кіріп стрим қыламын бля ең қызығы жеке соған желі успеть ете алмай қалып жатқан блять аш ау мен кіріп алайын Цеза мен отырмын ғой ана жерде бля Цезаға біреуіңіз хабарласып жіберіңізші жеке мен кіре алмай қалып отырмын ғой басылама админ мына нені шығарып бер сори деген бар не ойла не істейін енді бля Цеза
Цеза, орынбасар Цеза! Наблюдение. Бля. Цезаның өз шайын деп тұр ғой. Ала ғой. Ау! Ау, наблюдение орынбасар. Мен екінші аккаунтым бар ғой білесің ғой. Ой, ана тұрып қалды, төртінші слотта қара. Ой, тұр. Өлетін болып қой. Ана жоқ қыл ананы. Мачоны жоқ қылшы. Ой, наблюдение отырып алды бірам, үлгермей аттым. Еба! Бұл ғой. Let's go. Елем тез ашқан айтыге, қызық болайын деп тұр ғой. Так, жеге. Неше минутта толды? Не өп кетті өзі, жеге? Так, не өп кетті? Осындай жігіттер, осындай уақытла келуін күтпедіңдер, это Қалпақстан, это бірақ, это даже өзім кіруге проблема болып қалды. Көріп тұрса ғой жеге, телеграмға талса нереально вообще, мүмкін емес. Так. Жігіттер көрдіңдер ғой, топ-1 MVP 50 мың сом және. Кет, баршыға өмет. Ақшаның күші ма? Кедіресер еба. Ақша деп өле бермей жеге, анда. Өзіңізді абыройыңыз ета, еба. Ойыңыздан көрсетің жеге, не өп кетті? Өлерсіздер. Çoğdan. Сергей, жігіттер, фильмді көрсетейін ба? Маған жігіттер, андай қылың, мынаны шығарып жіберің, неге шығармайсың, саған жазып қой деген заттар жігіттер жинастырың бар ба? Келдік ба? Братан, басам кетті ба? Соны айтайын тұрам жеге. Айырмасы групп істеуі мүмкін, айырмасы турт істеуі мүмкін жеге. Но көрсіңдер жеге. Көріп тұрсам, өзім зорға кіріп жатқан жеге, өзім зорға кіріп, өзім зорға үсвет етіп жатқан кіруге. Мұнда жеге, именно осы команда ұтса 150 мың сом отыр. Егер сіздер ұтсаңыздар топ-1 MVP 50 мың сом. Себебі бұл команданың тоқтату үшін оларға просто шанс бердім. 2 мәрте топ-1 алды. Білесіздер біздерде. Сондай хемет ойнап кетсе, біздер призовой сумманы олар үшін көбейтеміз. Но и бізде до конца 8-ден бастап болыватқан матчымызда қазір 3-ші матчқа жетіп келдік. Қанша матч өткіземіз, осы сіздердің қолдауларыңызға байланысты жеке.
Tog'lar oshdik, uyga qochdik deb jiga это. Что там, to'xtatib qo'yasizlarmi? Или to'pishib o'ynaymizmi? Bitirib olamiz keyin. Ko'ring jiga, это sizga shans это. Так, ну hozirga только bizga olib kiraverayotgan deyvermanglar. Так. Чин. Тин. Матч o'ynaylik qani. Match ko'rik. Skills это. Так. Файлы не стержу. The файле. Бригер. Файле ислам мажара. Спела Блакифорд и Шкет Камбек. Шах, the following one back. Back for Файле. Knock. Ал, команданы сажу жоқпын, бір өзі еді. Ол төртінші команда еп еді. Мына. Бір 20.000 жеге таста. Не деген ол? Не дегені? Жеге. Кто там Мажа? Парекең. Мажа, қайттың ба не ойынға? Серьезно. Қайтқаным мен бірінші нотты көріп қойма. Аха. Қаяқтан ойын көріп жеге. Не деген енді қарпастан азамат. Мен қаяқтан білейін. Бірді үйлімі таста деген. Не деген ол? Намек түсінбейміз ғой біздер. Сада бала, апойы бала деген. Юникс победа. Но. Не, на үйде бұл көп мне, да. Что там? Агуска там. Что-то стрим сначала тонок. Так. Так. Цеза қайда? Цеза бар ғой ойында жеге. Ну, тамақланатын жерінен қайтарып әкеп ойнатып отырмын жеге. Байқаған болсаңыздар. Жаңа мен қайтым керек сияқты. Мен тамақлану керек, мен ашып жатқан деді. Ну, мен де ашып жатқан. Мен де деді. Бұндай өсірем жатқан жеге. Что там? Өлтірсе, ойын өлтірсін. Цеза. Мұнда жеге. Что там? Цеза, что там? Тамақланып отыр жеге. Тамақланып отыр. Тамақлап келген әмші. Шаққан ғой біздердің қалары. Цеза мені кешір. Это, говорит. Держи полностью дейді. Бізге нормально это. Сынақ ойын. Сондай ғой, ақша қойсаңыз. Пайт қаяқтан беру білмейсіз. Если спорт, ага. Кэм, игрока. Ойын көрсет. Вот жеге ойын, это. Қаяқта нормально, тынық файт болса алып берер ғой, көріп тұрса ғой. Кайф те игрок. Ойнау кайф, это. Extraction геймде ойнау кайф. Ал. Ойбой. Минус. Ком Асатбек, Диджабу Муакс, Ком Анвар и Майор. Ну, жақсы команда сияқты. Ойын құрамыз деген. Қиынла жеге қиын это.
Тоқтату Қарпақстан абыройы кімнің қолында? Көреміз жеке. Бәріміздің қолымызда, бірақ кім әмелі істейді? Көреміз жеке. Мында. Фин это. Фин. Ну отклонировал. Мені не істейін жеке Қарпақстанда өйтіп кеткен жоқ адам. Лақ қылып кетті. Да, видно, но енді. Ойын ғой. Біреу инфо біледі. Ойынның шартын біліп тұр. Біреу білмей тұр жеке. Просто так кіріп алып тұр. Майор Асатбек Абу Макс и Анвар. Так, ойын. Победа. Что там, өзіміздің балдардан ойын көреміз ба? Кайф. Көрсетейін ба жеке? Цеза, жеге, Цеза это. Кішкентай камерада көріп тұрған бұл Цеза еді. Ну? Ал. Кайф. Ну? Цезаға. Ол да бұл шығар. Білмеймін жеке. Қайта соққан ғой. Тұтам деген жерде. Huawei ante спорт ойын көреміз жеке. Ну, just guys, правильно, и fight part. И қазір келіп тұрсың ғой сен, One Way Ice и Рена, но Казанбас ойын көреміз. Рена, нок. Аха. Бір нок қабылап алған, инси спорт. Так. Өзіміздің қарекең бастар келді. Чекичалар біздердің. Малай, Казимов, Малай, Ледер. Ну, ойын көреміз. Тең олды. Ну, не өкітті. Ну, там. Ойын көтпесін, ойыншы көтпәне. Так, Фин, Лин, Хожа, но, жігіттер, ойын мұнда. Мойдер. Кішкентай камера еді ғой жаңа, да? Так. Ясная полена, қалай желесқан жеге, көреміз. Это топ бір МВП, елу мың сом. Топ бір МВП, елу мың сом. Әмде бұл, нот командасы, яғни Фин, Лин, Хожа, әмде ана жеті деген үйрек, мәселен топ айналып бітсе, әм топ бір МВП, елу мың сом болады. Әм үстіне 100 мың сом болады. Себебі это екі мәрте топ айнай алды. Бұларға сондай шанс бермесек болмайды жеге. Көрме? Модер жоқ жеге, модер жоқ. А эксперт, он эксперт. Ну, он говорит, давайте.
200 қосса дейді қайтадан дейді. Аз ғой дейді. Ал бір матч қой, мен турнир өткізіп жатқан жоқпын ғой жеге. Бірнеше марта тұрсаңыз қанша ұтасар біліп тұрсыз ғой. Лидер. Что там ана ұйықтап жатыр ғой машина ішінде көрдім. Мынау ма стример? Так. Стрим снайпер. Береке тапқырлар, біздерге файт көрсетіңдер, не өп кетті? Аурыз, сакой нок, не өп қалды сіздерге, азам мен. Не істеп жүрсіздер, жеге? Өзіміздің ұйрықтар, минус болуға шеберсіз деге. Закон уже тұрып алды. Минус, фул, минус. Телефон терсі, жақсы. Ой. This is Lord. Okay, only FX on. No, only X knock. Что там запланировано? Но Игорь Хэр возай. This is Lord. Okay. Back. Deck. FX on. Нок. Скилл это. Вот я его фантяшно жетіп келді сразу. Закой. Уже тұрғызу да. Бэк. Это себя бірінші дәшігір матч командалар ортасында файт, аурус, нок. Нукус, это давить етімігі Закой бұған қарап тұрмаса керек. Ебать, нок. Бір минус қошырып қалды. Темов Хантерс. Но. Топ бір күттірген командалар. Бірақ кетті, это Нукус. Бэкті, это подарки емес. Скилл, Цеза, Закой. Ну, топ бұл үшлік болса ем. Но. Өзіне. Тән команда. Ойын еле көрсетті ойлема үшлік болса ем. Кедер кетпейтін шар. Үшлік командамыздың бірі ғой атак. Что там? Фин, Лин, Хажа и Қыржеті. Но, алдында ойынлары. Хажа, но жақсы. Фин, Лин, Хажа и Қыржеті. Но, топ ойнап кетсе олар именно бір жүрін ұзымат команда. Что там? Топ-пен Бельджамс, это Өзбекстан командасы жеге. Это Қарпақстан правил ғой. Это тренировочный ойын. Сондай. Мне тут не жігіттер фул трек. Фул трек. Это эмулятор жеге. Бак я. Ну, золот жүруде. Жұмалай. Мен лайка қарап отқан жоқпын жеге. Это қолдау сіздерден. Бұндай ойындар бізден. Стрим басынан басап көрің. Давай лайк деген жерім жоқ жеге. Так. Абдулазиз. Өзі біліп қолайтар бар Абдулшиннан. Қола жіберіп. Так. Жеге, баршыға, салам алейкум. Қош келіпсіз.
Шетінен қырып келе тұрған еді тема пантерс. Ильяс. Так. Ойында көреміз фен сыйлады. Ну, дәлелдеді, бірақ конкретный точкасы енді кетір. Болды. Қазір матчты көреміз. Егер фен это және бір мәрте топ айналып кетсе, но сыйла екен көреміз. Точкасын қойған болады. Сөзсіз топ болады фен. Слухай, запуск уже хорошо, да? Ну, жақсы. Мәне. Но. Окей. Камик. Сейл. Найлз Рэп. Ойын көреміз қане. Вот, жеге. Что там, чатты өзбектерге беріп қояды, жеге. Что там, өзбекше сөйлеймін ба? Так. Но. Село. Жақсы позиция алуда. Мен командасы. 13 команда ұзат игрок. Но командалық ойын бар. Драго. Не, зря зона круто. Ну, нормально. Да, güzel mallar var. Так, ойнаққа оны игрок, ну, жақсы. Так. No, бір-біріне жақын игроктар. Это лидер, это төменде. Шаке, это қасында игрок, это лидер жетеді, кішкентай камераға. Болды, вот жеге арасында. Қате болып тұрады, сол кезде сондай чатта айтып тұрыңдар, Болды, кетің жеге. Рахмет жеге, рахмет. Ну, одан кейін жеге, бізде ең арзан, ең тез, ең сенімді, ең берекелі көз бізде жеге смело бар. Телеграм білесіздер ғой. Это Extraction Game, но ұмытпауыңыз оған да қиын канал. Лучшылардың лучший 12 канал деп ойлаймын. Так, Шаке Камик.
Угу. Ne, nok var. Hozirda. Hozirda. Pensiya sport hamda bo'lib komanda. Oy. Ne, nok degan menenda уже turuzib oladi bir-biri. Ren. No. С наш Американцада bir-birine жақсы поддержка беріп отыр тоғызыншы команда. Это EC Sport. Кішкентай камерадан көрсеңіздер болады не істеп жатыр. Так. Да, алтыншы команда ұстау болатын бұл жерде. Болатын еді. Онdan шығары. Кет. Каже, Нотфин, Бютл, Лин и Анфор Каже. EC Sport, там 17 командалар жақсы ойнаудан Нуарс, это 101 Кейден. Кей қақтан да болып жүрді, малайым. Но. Ислам Мажаға деген келді. Бұл жақта Эно, Кнайт, Волк. Ал. Ой, маңдай қара. Ана жақта бар, да? Найтволк, это екеу. No, Фокс. Ол жақта это шоғырлы. Так, ойын, жеге. Жеге ойын көрастырған, да. Так. Найтвуд там как будто отсылкался. Ислам Мажаға. Что там, қандай движение это? Көріп тұрған болса керек қой. Давайте. Это матч. Толс команда. Жигма игрок. Вай. Так. Шаке, камик, можно надо. Лоч командасы не істейді. Қазір екі кел, бірақ фол это. Әзірде 7 команда 17 игрок. Ал 17 команда бастай жақына кіріп баруда. Но. Аха. Рено, не істейді. EC Sport. Ауа, әмес бір адам дата бері. Көріп тұрса ғой жеге. Өзіңіздің ойлаңызды. Не? Біреу соғырлы қиналып отыр бұл жақта. Әмес барып соны атасы. Это тоқтату керек баған команда, баса команда. Шаки Ками. 6 команда 13 игрок. 3 қол қатары. Топ айдалып кетсе, но жігіттер өзіңізден это. Но. Бейс команда 12 игрок. Капрет. Хами. Ой, кетті. Окей. Nightwalk.
Так, 4 команда, 7 игрок. Яғни, бір фулс команда, это нот командасы. Жеге, көрдіңдер ма? Анде. Анде. 3 соло игрок. Так. Это Нот командасы, 23 команда соло, это Шкамик, Nightwolf 8 команда. Ал, және бір соло игрок емес. Что-то қақтасың. Мына жақта Нуарс, это 3 соло команда. Но минус 47 деген игрок тарапынан. Аха. Анау Nightwolf, Нуарс. Фин, басым өткізуге әрекет. Как? Я әрекет жоқ. Баталей, хажа, вот это, Нотфин, бұл жақтан Нуарс, минус. Но, көрдіңдер жігіттер. Что там? Тауыса қойын, күтіп отырмыз өзі. Өзбекстан командасы жеге. Да, Өзбекстан командасына беріп жатыр жеге. Что там? Да, Нотфин сила. Мен де тана аламын. Нотфин это сила жеге. Жігіттер. Нот командасы это топ. Топ. Он болсын жеге. Тоқтаймыз. Үшінші мәртебе. Еще мен оларға өте бергенмін. Үшінші картада азы топ айда алсаңыздар. 20 мың сом топ МВП әрбір матч үшін деп уәде бергенмін тур ба бүгін жеге. И оларға плюс подарка это мен оларға 100 мың беремін дегенмін. И қазір беремін. Бетерлинг и 47. Анфархажа год 1 килл. Нотфин 1 килл. Қанша? 10 килл. Топ-1. Тоқтаймыз, это Өзбекстан командалары топ. Оңғасын. Nightbarek, Кайф, Эно, Nightwolf, Night Fox. 0 килл. 3-ші орында. Америка Тудем, Норс, Сори, Тавиш. 5 килл. 4 Red Bull, Шакир Камик, Сейл, Найлзреп, Но, 11 килл. Жасырбек, Кефрик, Забуза, Эксперт. 4 килл. Таке, Казанбас, Канглас и Рен. Ну и Спорт. 8 килл. Жекс Малай, Касимов, Гуше, Лидер. 5 килл. Жасик, Айс, Френзия. Қанша? 7 килл. 9-да. Палин, Лакифер, Камбек и Самажара. 0 килл. Дракон, Алиш, Санта, Дженерал. 1 килл. Касин, Сесет, Кай, Карло. 0. Скилл, Цеза, Кашири и Закой. Ну, игроклары башылық бөлге отырған молодец. Ну, 16 килл. Абумакс, Анвар, Асатбек, Майори. 1 килл. Ильяс, Сандыбек, Утса, Азам. 1 килл. Удлазиз, Танипия, Баки, Генрик. 0. Рензо, Вопрос, Кетти, Бэк. Қанша 8 килл. Махмуд, Онли, Лорд, Том. 8 килл. Герой, Джо, Ришмон, Бэк. 1 килл. Токсик, Тазико, Вено, Венш. 0. Раф, Волганивал, Виксон, Сел. 0. Джама, Найт, Давлет, Победа. 4 килл. Фейс, Крейзи, Мажа, Петуса. 0. Excuse, Азизбек, Фердинанд, Кинг. 3 килл. Нейбол, Лаки, Мачо, Эна, Слэйр. 0. Ковалский, Асяр, Алико, Мафия. 1 килл. И Лин, 47, Қожа, Фин. Но және бір мәрте топ айден жеге. Оның басын это Өзбекстан командары топ. Фин, топ. Тоқтаймыз. Ойнай алды ма, ойнай алмады ма, не қайғысы бар жеге, не қыласың? Топ айден алды ма? Болды, канал көрген. Топ айден. Топ. Это нот команда, это Фин, топ. Так, жеге.
Так. Это біздің легенда команда деген топты алып кетті ғой. Смело алып кетті. Себебі это 3 матч қатар тупо не алу. Ешкімнің қолынан келмейді. Дәл момент. Ол баяғы заман мен қазіргі заман салыстырмай ақ қойыңыз деген. Әрбір заманның заманы бар. Қазірмен жасау керек деп. Ну, топқа дейін. Hayatta Evan Mesut'un suçlularınızı. Так. Лин, ЖТ, покажи, вот финда. Это. Жели соларға. Камераны өшіріп, сразу ақшасын басып берейін. Поэтому жеген орны тастап отқан шығар. Ал, бізді, олар па? Бізде және топ алып кетті ғой. Да, 3 матч қатар алды. Мен еще мен оларға уәде бердім жаңағыдай. Ну, сразу тастап кетіп берейін. И сразу кейінгі матчқа кете береміз. Стрим снайпер қылып жауа алман ол осында. Болды. Қалегіңіз ол, айттым ғой, еға. Оларға айттым. Да, сенемен де атап түседі. Шауымыз. Болды. Балалар жинайын қазір. Болды. Қойып тұр. Онда өзің ашасың ғой. Ал өзім ашамын. Өзің кейіңіз. Жаңағыдай қара, ол мен екінші аккаунттан кіріп, білесің ғой. Бой-бойлап зорға алдым. Давай. Ауқатлан ойнадым да жаңа. Білдім ғой. Ауқатланып отыр деп айттым ғой. Жегенім жоқ, бір қасық жедім десең, бола ғой тұрып кеттім соң. Болды. Суған балтсам жинасып. Кеттік. Жігіттер, давай, призовай. Мені призовай. Призовайдың иті отыпты, жеге бүгін. Чо там? Лин. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам, салам алейкум. Оң болсын, брат, және көрістік па? Және келе бересіздер ме? Рахмет. Келе бересіздер ме? Lekin to Келе бере дегенсіз қой. Давай, оң болсын. Көріміз кен ғой, смело. Тоба не алың? Сіздерді көріміз кен. Это қарылпасы ғой. Болды. Кімге береміз? Айтамыз. Командаларыңды шақырын. Manga. Және, жаңа карта, я? О, брат. Чё там? Салам алейкум. Точка жаздым. Да. Болды. Еще гаппа? Да. Ой, айттым ғой мен жаңа. Это Қалпақстан, бір сөзі, жеге. Қарақалпақ сыйла. Абдуши. Болды. Абдуши, финны подписчиктарына. Абдуши, это стримдеміз па? Болды. Так, қазір. Болды. Финны подписчиктарына салам алейкум. Это Өзбекстан. Ахмет поддержка, но бағанағы карта. Точка, это чекті ұстап берейін. Барлығын сол жаққа достайын ба? Это сіздер 50 мың сом топ бір МВП-ға, и мен сіздерге уәде еттім, және бір мәрте топ аден алсаңлар, үстіне плюс 100 мың сом тастап беремін дедім. Тастап беремін. 500 мың? Яқ, қайда 500 мың? 150 ғой? 100 мың ғой? Это просто так, матч ойнап атса ғой, емат. Manga 505 tildi, da? 505 tildi. Өтірікке қаласың. Dinlep kalar da o zaman. Болды, жаман болса ба? Келе берсеңіз, кімде болады, қойғарса. Ильяс ба, Гүлназ, а? Болды. Сол, қайта сұрап отырмын ғой. 150 мың сом. Тік, это бітті кнопка білән, и чекларын жамып қайтарамын. Endi keyingisiga 200 mingmi yutsek? Endi yana qaytadan boshlanadi, yana 50 мың сом, yana yutsalar, yana 100 мың сом. Qo'shlar. Bo'ldi, nechagacha qilasiz? O'shangacha. До конца 50 мың сом qo'yiladi. Endi uxlab qolmasa, endi chidab bera olsam, endi men ham kommentatorlik ham primo bo'ladi. Bo'ldi. Qilada soat 10 bo'ldimi? 10 bo'ldimi? Savatlarimiz bitta это. Biz ham O'zbekistonda yashaymiz. Ha, bir xilmi? Ha, mana Xorazmdan do'stim bor-da. Ha. Aha. Bo'ldi, rahmat. Vaqtlar bitta emas-ku. Mana chek tasladim. Bo'ldi. Bo'ldi, rahmat. Keyingi matchda ko'rsam, sizga umid. Это Фин, молодец, это топ-1. Bo'ldi.
Har bir match to'p o'ynaydi 20 ming so'm. Ketdik. Bo'ldi ağa. Umid, rahmet sizlarga. Abdusha qaraqalpoq Abdusha. siylar. Ketdi, O'zbek ketdi, siylar, ketdi. qaraqalpoq siylar. Да, ilgarilar. o'zbeklar aytadi, Musulmon qarqoq. siylar. Да. Rahmet. Eba. Bitta. Ketdi-yu, Давай, давай, 180, брат. 180. Ketdik, ага, Qarashu, сразу. qarashu. Ketdi. Жиги, ko'rinadi. Смело это. 120 ming so'm tik etib tashlab berdim. No. Что там? Qalpaqstan deйтін балалар қайда біздеріне? Что там? А? Немножко қойдым, ұялай отырсың. Что там, жеге? Қақта біздің мақтап отырған күнде юрларымыз қане? Что там, қаққа кіріп кеттіңдер? Қаққа жоқ болып кеттіңдер сондай кезде? Что там, мен итке ерексетіңіз ғой, это мен просто так игра немеспен ғой, игрок емеспен ғой. Даже мен комментатор болсам, мен жағама асылып келіп ерексетін балаларымыз қайда, жеге? А? Қақта еркек ел. Сол еркектер қайда, жеге? Тез аңыз ашып береді қазір, жеге. Қазір ғана күтеміз, ә? Но это өздерінің секретлері бар шығар, жеге. Қызымен тұр ғой. Қазір келсін, Сеза өз келеді. Это мен тайын тұрмын, жеге. Сеза келсін. На, жерге ұрып атқан жоқ қой, жеге. Это көріп отырсыздар ғой. Асти, сөйлеп отырмын мен. Так. Сеза болды ғой, дым емес қой енді, Сеза. Это Европаны жиналмайтын сияқты. Сезаның өзі ашып береді, жеге, но білесіздер ғой? Ой. Ketdim ba, şeyim ba. Ты мой фанат, что ли, Шах? Шах қой, а? Стримон көріп отқан. Кетейік. Тайынсың ба? Şarkısız var mı? Шах, айтса, Шах это фанат біздерге топ көрсетеді ғой. Не болып кетті? Айт, не болды, Шах? Неше тақыр? Жалды ма? Түркше білмеймін ма алсып жазған Шах? Ketdik yaşa şeylik men söylemeyeyim. Сен түсіндіріп жатсың ғой деп. Болды. Цеза деп жатыр. Цеза это чатта біздің чатта. Болды, басқа есет жоқ. Үміт өте сенем, басқа игрок та ешқай. Kimlerdir be ballar? Енді қалай енді, жинашшы енді азыққа. Gaz bilmedi. Басқа командалардың что там ойындамайтын. Это өзбектер тайын. Сразу және топ ойнайын деп тұрыпты, жеге, это до конца деп тұрыпты бүгін. До конца это 3 матч топ қатар алды. Бірінші матчта топ бір МВП 50 мың сом, екінші матч топ бір МВП 50 мың сом, үшінші матч топ бір МВП 50 мың сом и плюс 100 мың сом біздерден соға жіктеп. Но давайте жеге, құлаватыз. И және бір мәрте топқа дейін МВП жетер 50 мың сом. Я топ ойнайын, жеге. Сеза, это... Давай. Ilham ne? Ilham oynamıyor mu? Kimsetin var. Ilham şafram. Ақыр, Кристина. Al, басқа өзіміздің балалардан ал. Ajax Kroos nedir? Ajax Kroos. Kroos, bilmiyorum. Ayt, vapya aldığılardan da Çağırayım bot mı? oynadık de. Ha, evet. Tamam, bekleyin. Жиге қазір ашылады, иә? Болды кейінгі карта. Ешін сөз сөйлеп отырған жоқпыз, сразу матч туралы ойнап сөйлеп жатырмыз. Ешін сәт сұрап отырған жоқпыз. Тура ма жеге? Болды, қазір күтің. Азы матч ашылады. Bak. Böyle gel. Жаңағыларды алып берші, өзбекілер. Ya? Тура барамын бетіне. Ver. Жаңағыларды. Bro. 8'li yap, 8'li. Buldu.
Go кеттік. Мафияларский сөйлесе болды ғой. Кросс. Келді. Бірақ кейінгісі кірамыз да төліне бастап қалды. Болды, арқайын кіре беріңдер ау. Біздердің балалар да кіріп жатыр еді ғой. Смело, қалиға вақтыңызға келin. Есігіміз ашық. Болды, арқайын. Ал, аштым ал дейді ба? Болды. Ешпін. Кетіп. Топ прямо поиграем сам жеге. Матч. Так, жеге. Ашадық па қазір. Енді бермейміз еді. Жігіттер 3 матч қатары топқа дейін беріп тұр. Енді бермейміз деген аш ятып кетті ма? Өзіңіздің ойларыңыз ба жеге? Оу. Матч басылды ма не қылды өзі? Басылды. Жеге. На өлденеге отырып жігіттер агөрі өмақ қойыңдар. Кекпеп қойды сұрақ оны. Кірамай қаласа. 740-04. 740-07-20 жеге. Қарылпақ еді көп қой. Енжей, продан. Тимур. Бірақ неше? 4-ші матч жеге. 740-07-20. Так, где? 740-07-20. 740-07-20. Пароль. 1. Старт. 23. 15 деге. Так. Вообще жеге, вообще. Кеттік жеге. 4-ші матч Ерангел. Где? 740-07-20. Так, басылдар. Так, мен өзім кіріп үлгерсем болады жеге. Оға. Ойбай. Так. Мен өз сотына деген қалай кетті? Жеге ешкім сот жоқ. Что там, братан, қайтар. Қайтар. Аха.
Пока. Ау. Let's go жігіттер, уже 67 грамм. Виктор Лагерда. Болды. Болды. Так. 740 0720. Барлығы жазылған. Видишь? Так, Жиге. Да, кіреді ғой. Что там? Уақытылар неше деп қойған. Бір-біріңізге ID пароль тастап отырмайсыздар ма, Жиге? Мынандай деп. Пароль мынандай, ID мынандай деп. Қырлы жоғымнан Жиге. Ерексіп, қырлы, біреу-біреуге лишнийге айту деген зато. Так. Бірінші мәрте телеграмға ID пароль тастадым. Біліп тұрсыздар ғой. Төртінші матчқа дейін жетіп келдік.
Но, так. Уже 96 игрок. Что там? Кет, деген матчқа. Так, және бір матч есептеме жеге. Бүгін чисто поддержка это ақша күші болсын, басқа күші болсын. Так, ну, қазіргі сөзбен айтатын жерім, бірақ давай, лайк басың деген жоқпын жеге, бірақ байқаған болсаңыздар бүгін, көрді ма? Өз қалауларыңыз істей аласың. Это чисто это қарапайша стрим, таза қарапайша стрим. Қалпақ тілінде, қалпақ минуттарменен, басқа елдерден де мималар бар. Даже қарапақша сөйлетіп отырмыз жеге. Так, ойын енді сөйлем ғой жеге. Приз, обязательно жігіттер, приз, әрбір матч, топ 1 МВП 50 мың сом жеге. Топ 1 МВП 50 мың сом. Бірақ қарапақстанға бұйырған жоқ. Ол менің айым емес жеге. Айырлар бар, что-то как специальность деп отқандай. Бұл рандом, ең жақсы еуроклардың біреуі ұтады. Бұйырып тұрма ұтады. Басқасымен жұмысым жоқ. Қате ойлайтынлар болса, сондай жорларыңыз болса, түсіндіріп жіберің, істейін енді. Демалған жіберіп қойып тұрыңыз. Аха. Топ 1 МВП жігіттері 50 мың сом. Ешкім кек болмайды. Қиямет жасты. Кәдімгі бірде ғой матч. Көрді ма? Жеге. Топ 1 МВП 50 мың сом. Еспей қалалар жеге. Қайта өтпен ғой. Жігіттер, барлық жаңалықтардың барлығы ұса телеграм каналға, телеграм группамызда. Қап қоймай ғой. Маха. Так, жеге, баршаға үміт, ой масалды. Мына арқадан екеш жүз. Так. Кім топ ойнай алады екен? Қайсы команда топ ойнайды жеге? Көрейік қана.
No, Каракалпак менен Каракалпак кошогонго Лорд кандай Мейрамбек топ. Ну, матчта. Жиге, одан кейін бізде өзіміздің стример бар, білесіздер ғой? Сәза. Что там? Жиге. Поддержкаңа ити керек болып тұр, жеге ол жаққа. Ойын, Виктор, мына жаққа өтіп, Сәза, что там? Давайте топ-1 көрейік дегенде, өзіміздің жылы каптерімізді айтып, олап кетеміз, это сіздердің поддержкаңыз керек жеге. Ну, білесіздер ғой, это 99% біздерде поддержкаса, именно сол ойыны ұту ықтималыға өседі жеге. Өзіміздің балар ғой. Так. Так. Рожықта ойын барып қазір. Егер лотела файтына үлгермей қалдық қой. Что там? Это файт. Бізге тез файт керек. Кирито. Норс, Кирито, Найт, Тавич. Жақсы. Так, ойын көрейік. Драгон. Ойын көрейік. Жігіттер, осындай ғой, постоянно жабық ойын көрсетіп болады. Надя. Неге постоянно этот бот аккаунтта кіресің, давай түсірсін. Франция. Читер десем өкпелесін тағы. Читер десем өкпелесін. Аха, но. Ой, екінші нақ. Но. Кайсыла, ну жақсы. Исочки, Исочек ақырғы игрока. Махмуд. Дробовикпен тырсылдатып отыр ғой. Көреміз ойында жеге. Ешқайсыңыздың айтуға деген тіліңіз қысқаша деген что-то не болып кетті жеге. Села пилан жинастырып қойын жеге, но тупо не алып. Қаяқтағы села көрдік қой, 3 матч қатара өзбектерге беріп отыр жеге. Ярар, мындағы жер. Марихуана, вау, и Махмуд. Уже нокус игрок минус. Да, файт көріп берді. Да. Так, жандар.
Так, давайте. Vale, kutuvda. Qattiq sabrlagan joyga. Qattiq sabrga berilgan yo'qlar ekan. Tirs, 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 tirs. Так. Скилл. Ну. Тема фантастика уже про минус. Скилл, что-то, кросс. Не было, хорошо. Нет, а скилл. Плохо. Еба. Не было, не было. Молодец, молодец, шаг. Шаг сегодня пойдет. Да. Бас. Давайте ойын көрсет бізге. Босс, брат. Мына. Это жандар. Команда алсақ. Кимейді. Болады жегін. Неге болмасқа екен? Ой, епіледі, жақсы. Жандар, бұл жақта сені қанша үйрекар? Яғни ютуберлер ма қалай? Аликом мафияны барлық толыда дайын. Жандар бұл үлкен қате. Ой, өзің ғой бастап тұр. Жандар, шакабын боласың кез. Так, болмайды мынау. Вот здесь команда, и вот игрок. Al bu жақтан удар командасы. Ой, минус. Ага. жиырма үшінші команда басым болуға әрекет. жиырма екінші әмде бесінші команда ортасында файт алып алған жиырма үшінші команда жақындасуда. Ал, Дарнайт. Бесінші команда уже 2-ге 3. Үш командасы қойды. 2-ге 2, 2-ге 1. Ал, мафия ғана қалды. Ну, минус. Бізде файл бас брать. Right. Ну, жиырма екінші команда 3 групп.
Ой. Нок. Файлер. Минус. Жимаю. Екінші команда. Жақсы ойын. Білмеймін, жерге кім бар кім жоқ. Так, жетінші hamda жиырма. Ешкімде это скилл, кішкентай камерада көріп тұрған это тым басқа әрекет етіп жатқан это тым басқа әрекетіне байланысты это 9 килл. Найт это. Нос. Ешкімде ол жеті керек қылар. Ой. Ой, басын қайырылған нос. Давайте это, слайд. Крейто. Я. Так. Ну, он бір команда. 29 игрок картамызда. Так. Жетер көріп тұрған болсаңыздар керек. Картамыздағы басқа еш жақта файт жоқ. Именно осы жерде файтты толығымен алып беруімізге әрекет етуіміз керек. Таныс білесіз деп қуып кетпеңіз жерге. Ешкімге таныс білесіздігім жоқ. Білесіздер ғой? Лонда можете ойнаймыз. Норт это. Найт. Крита. Найт. Тұрғызу әрекет. Сезалар. Уже кіріп
Unda. Уже 7-ші команда қашып кетті Джига. Этот Цеза өзіміздің, һәм де Цезалар ойында. Что там, Джига? Давайте на жаққа поддержка керек. Не болып кетті? Кеттік это стрим. Но барып жылдықтаймын, қолап кетеміз, иә? Это как постоянно. Постоянно это было. Так.
Так, Эна, Slayer, Страх, Рокет, Пакиков. Ну, вот тут команда. А, вот тут игрок, тут команда. Так. Slayer, Страх, Рокет, Пакиков. Ну, нормально. Так, звук бар ғой жеге. Нормально емес па звук? Бар емес па звук? Звук бар ғой. Қылмаймыз, қылмаймыз. Так. А, это машина өзі кетіп бара жатыр ғой. Қыршып кетіп қойды ғой. Так. Рокет. Так, и вело делаем. Вам где удар командасы? Матча, матч. Да вот жеге. Қоспағанда жеге, это ойланысы өспесе не керек бар, осындай алып тұрып, кітағын астырмаса. Оталсаңыз алайын. Это өзіңізді қолап білсеңіздер көрің. Даже бір-біріңізді қоламадыңыз жеге. Тек үмітіңіз кімнен болды? Цеза. Ну, Цеза постоянно қолап бере алмайсыздар жеге. Бірде ашылады, бірде ашылмайды ойын. Ол үшін барлық игроктарды қоласаңыздар. Тіл біріктіресіздер ма, қайтесіз, жақсы мәнде болсын, жаман мәнде болсын. Білгеніңізді қылып, жеге топта алмайсыздар ма жеге. Даже қолаған жоқсыздар это. Қалпақстанда. Айыр тек қолаған 3 игрок болды, чатта. Болды, одар Қалпақстан. Давайте жеге деген затты естіпен. Маған бәрібір жеге. Мен это ойын жүрген үстірімен. Қалпақстан сөйлеймен. Қалпақсты болсын. Болды. Удар матча. Найт. Найт, ну, найт, көрем с вами. Так. Рокет. Да. Курт командом игрок. Это был кішкене экрандағы удар. Найт. Я вообще планирую, там планирую что-то время. Да, это чисто сложно. Төрт команда это бірінші, жиырма екінші, алтыншы, һәм үшінші. Мына Digidad это жалғасып, алтыншы игрок Эвил Нотилон фул удар найт. Матчымен бірге. Да, командасы. Тек Эвил Нотилон ғана ең көп салы как игроклары айтсам менің ойына қарашы жетіп келген команда Эвил Нотилон. Фул жетіп келе алды. Бірақ арақасы бар. Бір-біріне деген жәрдем бере алмай қалуы мүмкін. Ал қарсыласы ең жақын қарсыласы команда удар. Әмде ар жақта болса төртінші команда Digidad.
что там, выжидать. Ой, Британия. Вэм. Угу. 3 команда қалды бізде. 8 игрок. 2 дуо. Команда hamda 1 full squad. Uдар, Joker, да. 1.99. Uдар hamda Evil Not Yılan. Olsa ne oldu Cege? Sizler ola kötü игрок болса сіздер 96-сыздар. Tamam. Әрқайсыңыз 1 игроктан алып кетсеңіздер, алып кете алатын едіңдер бар. Так. Ну, призывайда тұрған ештеңе жоқ Жеге. Это сізге шанс, это турнир үшін даярлық. Қаншел формада келсеңіздер, жігіттер, турнир дейсіздер. Көп түсті мындай жағдайларыңызда. Там 3 матчқа тарайды Өзбекстан игрокları беріп қойып ертең біздер ол просто так игрокlar егер ертең финалға обязательно жігіттер мейман алып келеміз, білесіздер, ну нормально, еще турнир бесплатный өтеді, еще мейман алып келеміз, сол кезде жағдайларыңыз қалай болады? Турнирге тайым беспіз. Так, удар командасына соло игрок қалды, 1.99-дан дуо, Evil Not Yılan Фо. Так. 3 мәрте Өзбекстан командасы алды. Жеге, это Фин, так, Нот командасы игроктары, это Өзбекстан. Эмулятор. Білмеймін Жеге, енді. Тым майдаласпақ қояды, Жеге, не істесер? Топ ойнай алды, болды. Бірақ это эмулятор кірмейді деп отырмаймын ғой Жеге. Өзіміз орай кіріп үлгерді, қандай же? Просто вот тік толып кетіп жатыр. Но. Ой, Чезаны өлтіріп не істейсіздер? Сондай кезде Чезаны өлтіріп қой дегенсіздер, а? Чезан өзіміз кіміз ба? Мен өзбек деп отпаймын. Так, верно, жарко. Так. Вообще,
Evil Not Elon, топ-1. Ну. Так, Evil Not Elon, топ-1. Страх, Баки, Слэр, Рокет. Ну, это, видишь, 15 килл. Страх, Баки, Кап, Слэр, Рокет. Так, ничего конкретно это. 15 килл, Джиге, 15 это. Evil Not Elon. Вообще, бірінші мәрте десек те болады, себебі ұмытылып кетті олардың жақсы ойындары. Рокет 4 и Баки Кап 7 килл. Evil Not Elon 15 килл. Меньший состав это жас Evil Not Elon. Бірвесов командасы топ-2. Веном, Джокер, Зико, Рейдерш 5 килл. Аликеев, Dark Knight, удар матча, победа. Но 17 килл. Олигарх, Расвай, Шаматов, Дижида, Тимберкилл, Кэс это 3 килл, Тавиш, Норс, Вито, Найт, 5 килл, Сафиров, Дракон, всех 0, Иджия это 0 килл, Тео Пантер Пауза. Скилл да 1 килл, Цеза без, потому что там не у вас Цеза 1 килл. 18 килл. Ол тоғызда болуына қарамастан это Тео Пантер Веш сондай килл бар, болмаса лучше білгем жақсы болады. Ассалаумағалейкум, жақсы, что там? Олсарма. Майор, Азизбек, Джама, Драгон. 4 килл, Барби, Эрпорт, Сага, Регион, 3 килл, Ирабек, Лорд, Каракалпак, 1 килл, Махмуд, Марихуан Навов, Лукус, Данатер. 5 килл, Абдулазиз, Каракалпак, Сантьяго, Эксла. 1 килл, Реова, XXL, Зой, Азиз, Баха. 2 килл, Госпрат, Жандар, Ришов, Пален. 3 килл, Манязов, Рагнар, Аликов, Мафия. 2 килл, Паши, Боксер, Санчар, Ше. 1 килл, Clash, Upking, Dead, PUBG. 1 kill, Isочек, Шах, Фейс, Френзик. 1 kill, Insane, Хажа, Фердинанд, Касин. 1 kill, Ультра, Руса, Саид, Азиз. 1 kill, Хан, Продан, Визара, Харикен. 0. Джуз, да? Атабек, Касимов, Special One. 0 kill, Страх, Баке, Слэр, Рокет, Evil Not Elon, 15 kill, топ-1. Да. Скилл это топ игрок, килл игрок, 1 килл. Эна страх, инжас игрок, эна Баки Кап, инга, прикидал команда, что добавил игрок. Эна Баки Кап, шарди меня на ЕВП. Что там, друзья, доста? Эна Баки Кап. Но... Что там, кит? Мистерге, это, друзья, поболошим, друзья, жиген алайгыл. Мынандай қылып қабылдап жүрмін жеге. Көрдіңдер ма жеге? Это сірке. Әсерден Садор, Носер, неге киіп қойған? Көрем шығаш. Айди, жасап қойпан. Эна, друзья, қабылдаң. Мен X-ті неге басамын жеке? Себебі это мен стримдемін, тезірек ойында басам керекпін. И одан кейін тезірек сыйлықтардың, призовойларын беруім керекпін. И сразу кетуіміз керек кейінгі матчқа жеке. Уақыт жоқ. Уақыты жоқ. Let's go. Кеттік. Evil Not Elon 24, 27, 29, 21, 65. Телеграмға жазып жүрмеңдер. Тезірек алғыңыз келіп призовойды. Маған дұрыс айтасың. Сразу келің, сразу призовойсы алың. Болды жеге. Evil Not Elon келе ғой. Баки, келе ғой. Так. Тұрса ғой Evil Not Elon біреуде біреу жүр.
Қарақалпақстан байрағын қойғанда не қатқан жерде ешқайсыңызды көріп тұрған жоқ па не бар? Ертең бірде біреуіңіз бірікпейін деп тұрса ғой, қандай Қарақалпақстан байрағын сорап шығайын деген кезде. Что там, Жига? Это самое. Жақсы. Не болады, Жига. Ана бакке қақтасаң, еба, келе қойсайшы. Өлдірдің ғой. Мен телеграмға ұлыма қарамаймын, Жига. Сізді шақырды ма, еба? Қане шақырды? Это сразу жиналып қойдым. Бакке кеш. Что там, Жига? Салам алейкум. Алло. Жақсы. Уағалейкум салам. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум салам. Құдай қаласар ма? Қалайсың, брат? Жақсы. Шүкір. Ойын қалай? Нормально болады ма? Ой, жұмыс болады, бастырайым. Жақсы. Зор. Өтпей болды. Рахмет. Так. Зор, брат. Болды. Так, телеграмда жазған сен ғой, а? Это, жоғарыға тек стрелкасы бар, Ау, мен ғой. Та, басқа біреу қап. Лас-Вегаста тұрсың ғой. Сол ма? Сол ма? Мен ау. Болды. Карта сияқтында сен ғой ондай. Бұқытым. Түссе, осы жерде түссе деп айтасың. Топ 1 MVP 20 болсың, это сен шығар? 7 кило ғой, бак. MVP сен шығар, но команда болсаң. Страх, сол ма? Что там? Салам алейкум. Ава, десіз. Да, именно, сен жеңісің ғой. Да, өзіңіз бөлісе аласыр, білмеймін. Метр призовойда MVP сен, сағында сұрамын. Аржан өзіңіз білесің ғой. Әлішер деген бала бар, соған тастатамыз, басса мен өзім қазақта жүрмін. Алматыдамын. Мұнда келді өз. Картаң келсін ма? Оны, Слэр деген картаң. Болды, айта Слэрға картаң келсін сәң. Не ғой, братан, сөйт бір кәпім бар еді саған. Маған ба? Сен бері айта алмай жүрген. Айт. Стрим постоянно көріп жүремен ғой енді. Өзбектерді айтып атыр. Ана 3 матч қатара топ алды деп. Енді өзбектер бәрі эмулятор болғансын, енді мен өзім редмиде ойнаймын. Олар эмулятор болғансын. Типа алу қиын да оларды. Түсінген шығарсың өзің. Енді алу қиын болғанда енді не істейін енді мен? Олар эмуляторда ойнаған сәт емес, эмуляторда это движение былай. Дұрыс, брат. Айтып отырғаным былай ғой. Енді көп адамда қазір эмуляторда бәрі өзбектердің топ алып алды, 3 картадан берді. Енді 3 карта қой енді, еба. Онша ойнап атсыздар енді, мен не істейін енді? Дұрыс, брат. Армия өзім пікірім білдірсін, мен ешқандай нем жоқ.
Алишер Хайхназаров па? Ақшаңызды беріп алайын мен. ооба Айта бер өзіңізге, бірақ это сіздер 96-сыздар ғой? 96 штуксыздар. О, 4 штук. Еще 3 матч. Не істейік енді мен барып атып кете алмасам, сөйлеп отқан деп сөзіме ата алмасам көрсеттім. просто азыр Мынау біріншісі еще, біріншісі деп енді неше болды. енді ойнап жатырбек қой біздер. Маған айырама дейтін уәделер неше командалардан келді маған. Енді не істейін? Чегін тастап беремін, ә? Ешкімге уәде берген жоқ. Болды, братан. Болды. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Қалай амансың, братан? Сезалар молодец, просто топқа ойнамайды да, топқа ойнаса плотно алады ғой олар. Килл. Қойып па? Мен маған ашып кетіп қалды, еба. Кетпеді, ақша, ә? Қарап көрші. Алишер дегені. Картан кес. Кетпеді, ә? Кеткен сияқты ғой. Болды, бажарлы деді. Бірақ маған басқаша кеп қалды да. Бірақ ақша кетті, болды. Басқаша ошибка деп қалды да. Бірақ ақша кеткен екен мұнда. Қорып кеттім ғой, ба. Чекті итак жіберіп қойыппын, но ақша түсті ма, қарап көрші. Көрдім. Алишер, қарай қойшы. Қарап отырма дедім ол. Абжинашып кетті ма? Чегіңдегі группаға тастадым, Алишер бір қарап жүр. Группаға емес, но өзіне жіберіп. Это сен анаған қарап отырсың, ә? Мен. Болды. Жігет қой ма? Болды. Түсті ма? Жақсы, брат. Болды. Үміт, жігет. Болды, сөйлесеміз. Стримде Ahmet. Рахмет. Давай. Удачи. Сейчас сөйлептеміз. Цеза кто-то. Так, жиге. Қаяқта? Жаңа шықты ғой Цеза, еба. Біліз білмеймін ба? Ойбай, Цеза қойып тұр. Бір сәт жерден Цеза кесей. Так, сізірек созбауым керек пен жеге. Наблюдение жоқ қой, Цеза, наблюдение ал. Цеза, омит перерыв, Цеза. Омит, жігіттер демалып алайыншы, омит. Одан кейін тағы 2 матч болады, иә? Жеге. Өйсіру демалайтылар, кете берің, жеге. Демалып. Омит перерыв, Цеза. Омит перерыв, жеге. Мен шаршап кеттім, жеге. 4 сағат болды. 10 минут демалып алсам жетеді, жеге. Сразу қайтып келемін, жеге. Цеза айта алмай жатқан. Мында. Что там? Цеза, 10 минут демалып алайыншы.
Ооба. Aa, Болды. Az keleyman sразу. Kimdir kiren ekan? Жаңағы finlar. Bilmayman. Neyse, kelib. Kecha kelib. Так, men ketayim. Сразу 11 kelaman. Ketib bir eranga o'ynab turamiz sonda bizlar. Bo'ldi, apay. Tamoq jeb ol. Aa. Qanday deyim? Так, mana былай. Mana былай. Так, жеке. 10 minut dem olib olayın ya. 10 minutdan kelayım сразу. Olib oldim jega. Birinchi marta soldim. Hozir soldim. Ne bor? Qaqchada. 10 minutdan kelayım jega, сразу kelaman. И және 2 матч болады.
The match is over, and the red team is in the lead.
Так, жеге, что там? Цеза қарайды па, Цеза, это өзіңіз біліп рейд қыла беріңіз жеге. Это өзіңіз қой, что там? Салам алейкум деп жіберейік па, кеттік Цеза ашық деп жеге. Это мында. Цеза дауысын шығарайын ба? Что там сен дауысын шықпайды, Цеза. Кеттік, жеге. Ну, тамақлануымыз болмайды, білдіңдер ғой, тамақланып болдым. Ірі бағып жүргеннен, ну, нормальный қып. Стрим қалып жақсы тұр ма, жеге. Ну, сол үшін. 10 минут тоқтадық. Енді до конца. Так. Жеге. Это өзіміздің бала. Поддержка қылыңдар, жеге. Салам алейкум деп қойтақ, жеге. Міне, Цезаның стримі ғой. Цезаны матчын алып шығыңдар, жеге, болды. Кеттік матчқа кете береміз. Жеге. Цезаны кеттік матчқа деп. Жеге, кеттік. Матчқа кеттік деп алып шығайық Цезаны. Болды, кете береміз матчқа. 2 матч болды желі. Кеттік, жеге, Цезаны алып шығайық. Cover me. Killed. Reloading. Жеге, кеттік. Цезаға бар, кеттік. Цезаны алып шығайық. Матчта болды, кеттік. Жеге. Это Цезаның стримі. Ну, давайте алып шығайық Цезаны матчта. Матчқа кеттік, жеге. Сразу матчқа кете береміз. Топ-1 МВП 50 мың сом. Ну, қапылғанда 2 матч ойнаймыз деген ма, жеге? Или 2 матч бар деген. До конца дедік па? Шаршап қалатын шығар ойнап па, но это мен шаршамамын, сіздерге ойлансын, жеге. Қызық ойланып, до концасымен ойнап жүрсеңіздер, чөтке көп. Сұлу ойланып ойнап берсеңіздер. А так, без, тайын. Қазақ сөйлеп қоймай шайып. Кеттік, жеге. Айлы, давайте, Цезаның стримін өтеміз. Кеттік матчқа деп. Бұл шина ғой, жеге. Что там, чатын жандырмаса ма, жеге? Четана, Цеза, это сен чатыңда бам беріп отыр ғой, соғыс деген отырып алып. Жеге, өтек, давайте кеттік матчқа. Жазып қарамайатықты, но ойынға не отыр, жеге кеттік. Қарайды ғой өзіміздің бала. Кеттік. Біреу бір шайме отырыпты да, білет, соғыс деген. Что-то кімге бам беріп отыр, білмеймін. Жеге кеттік, Цезаны алып шығайық. Матчты. Кет. Қаз. Жеге, Цезаны алып шықсаңыздар кеттік. Ойынға кете береміз. Давайте Цеза кеттік деп. Это өзіміздің қарпақтың болса, жеге кеттік. Цеза кеттік матчқа десеңіздер. Цезаны алып шықсаңыздар болды.
Бар лобби. Тез ашат жеге лоббида. Кет. ID паролды тез беттен көрсеңіздер тез кіресіздер жеге. Кет. Давайте это қолдаңдар, это өзімізді қарпақтың болса алсын тоқтар. Ну, өзбектер және келеді қазір матчқа. Ну, жаңа 10 минут беререк боладым, дегенмен 15 минутқа созылып кетті. Тамақлап кеттім жеге. Кет. Топыр МВП 50 мың сом және. Атаң бассың. Сол. Да, жеге, қане 160-қа, давайте, өтің ана ссылкаға, давайте, тездан апшықам матчтан. Болды, кет. Лобби ойнап отыр ғой. Кет. Отыр ғой. Кет, матчқа тездан. Жеге. Тездан апшық, болды, кете бересіз матчқа, жеге. Кет. Ойнаймыз ба? Сөгін бесет еді мен қарылпақпын ғой жеге, это қарылпақсан абырой көптің келмейді мен. Не ғана ой, аузымды қасып не ғой. Сөгідіп, бүйтіп. Қуады кеткен ғой қылды, е? Өзбекілердің ана сөйлескенде жігіттер, это не қылмақ қойын, олар өтірікке это шауғылып, сөгінісіп, ертең қарасаң зор болып кете береді, біздердікілер ғой соны түсінбей, сразу. Өмір, қаңдыңында еріксен көтеріледі екен мұнға да ойлайды. Сыйлас болмаса еш жерде болмайды дейсат жеге. Жеге, мына жақта это стрим батып та өзіміздің бала. Кеттік, давайте, салам алейкумдар. Жеге, өте өзіміздің баланы болаймыз. Болмаса ешқандай матч болмайды жеге. Қарпақстан өзіміздің бала. Мына ойында. Өнерді солай еді. Өнер емес, это брак, это просто так матч, брак, соның өзіне 50 мың сом қойып жатыр, жеге, топ про МВП. Сіз ана матчтан шықсақ, сразу кете берем, жеге. Кеттік. Сіз ана өзі ашады, жеге. Мен жазылып, пұтырлап, албырап, қалай шыққан білмей қалсын, жеге. Мен бір жазыңшы шеба. Дұшы, рахмет. Бракты сола келіспейді ол жеге. Ала берме. Бармыз ба жеге, это қарекеңнің поддержкасын көрсетіп жіберейік өзіміздің балаға. Шықмайды ғой, шығады жігіттер, шығады. Сіздер азшылық болып тұрса да, ашылық болып тұрса да, өкпелеп атыпты да ғой негізі. Жатам жеге. Білем ғой, қызған, давайте кеттік. Кеттік деп кәдімгі де жігіттер. Шын махаббатпен айтыңызшы. Халқым күтіп отырыпты жеге сендер. Мына канал сенікі ма? Қайсы канал жеге? Менікі емес, халқымдікі. Мен халқымдікі ма? Уже ашып жіберген ба? Let's go, жеге, let's go. Рахмет. Енді затеп көрдім ғой, анда, Так, жеге, кеттік.
810, 15, 14. 810, 15, 14 Jega. 810, 15, 14. Сегіз он бес он төрт микровайна. Цезар, мен екінші аккаунтым кіріп алсын, иә? Содан кейін басарсаң. Главный соған қарап тұр. Еба, қаяқтан бір ақ келе бересіз, иә? Теге. О, кет, го, атышы. Мен кіріп алайын. Маған қарап тұр. Так. Сегіз он бес төрт Жеге. Так. Бесінші матч. Эрангел. Эрангел ойын күтіп жылға. Эрангел. Где? 810, 15, 14. Ладно. Старт. 0-0. Пес. Міне, где? Так. Да. То прямо по Еремусам. Кет, Жега. Жеге кет. Сеза басламай тұр. Так, бізден қайда. Сеза басламай тұр, Сеза. Біздерім кірек, айдайд. Братан, күйдіріп тұрсаң. Ақтан білем оны, жазған енді. Кейінен көрттім оға. Так. Так, қазір Жеге. Да. Тек просто так. Ашуланым керек та мен. Қатырасың сен, ма? Лотерезес бала.
Кеттік, жеге. Так. Давлениеге ұлыма отыр жүрмек қойын жеге. Киіп болып кетесіз ғой. Так. 8, 10, 15, 14. Shit. Так. Ой, рахмет. Так солай ба. Кешегіде битпа популярса жәрдем бердіңдер, басқасына жәрдем бердіңдер. Но мен де сіздерден жігіттер айрым кездері жәрдем күтемін. Сол кезде поддержка қылсаңыздар болды. А так біздер ойын жағынан. Иә? Отам жеге. Қазір осы матч и отам осыдан кейін және бір матч. 97 еуро. Барлығы норм. Атыдегілер жоқ қыз сіз естіп кім анау? Аты деген команда жоқ қыз. Кім анау? Аты кім? Обязательно? Қандай саласына бар ол? Біздер бір кіршеш бар да, кіршеш бар. Мына аты деген команданы жоқ қылып жіберші, шығарып жібер, таза. Естіп тұрған болсаң, байқаған болсаң. Болады ғой, ана енді директор. Мынандай чатқа дейін әммеге қарап инфо бере алмаймын ғой неге? Өлбертіледі отайын ба? Яғу, керек емес ау, ақшасына. Өлбертіледі керек емес ау. Кет жеге. Аты деген команданы жоқ қылшы, не бөлем, не саласың ол? Цеза басламай тұр, Цеза. Бәе басқасын, бәқпей команда. Цеза, аты деген команданы жоқ қылшы, шығарыпсыш бәрін. Критер, бізге пофиг еді, селас. Керек. Болды, ойынбасан жеге. Обязательно? Мынау. Еба. Так. Так. Таңбасы.
Qoraqalpaqiston! Jega. Jo'tan. Ket. Да, қырда жейді. Фильм ба? Қырда. Көрпілермен түсіп қалғанмын ба? Не тұрып маңайым? Не тұрып ол? Так, 25 команда осында жері. Толды жеге. Да, қолын жеге. Ебать. Білмеймін жеге. Ойынға енді қатар. Так. Так, вот. Лукас бой. Так, туда.
Так. Ой, ну ГГЗ. Если не полезно, то Сайдер Эникс, Тулсемистер Гёрд, Скет Камбэк. Давай. Эникс Мать. Уильямс, Травич, Норс, Тудем, N1. Так. И одан кейін бізде жетерлік арзан, ең тез, ең берекелі, ең сенімді юз бізде. Вот телеграм канал, телеграм компымызға қосылып қойсаңыздар болды. Сол жақта барлығы. Так. Шли. Так. Файт қайда? Скилл. Но, тема Пантерсна файтчиктер. Вот файт неге тема Пантерс оперативтілерге. Конкретно тына. Барып тұрып атыспай қалу деген зат жоқ тема Пантерсте. Бұғаны. Сол үшін иә жеге. Сол үшін өзі вот файтларымызда. Сейчас. Черный бей. Это Өзбекстан командасынан қарса. На. Скилл. Стар. Ой, Черный бей. На. Мынау жағдайында, но минусқа ұшырата аламай, көреміз. Аха, командастарды қарап тұрған жоқ. Цезар. Мына жәрдем берсе керек. Яқ. Минус қылуға жол қойып отқан жоқ, көтеріп отқан жоқ, это В. Келді, кросс жақылады уже. Минус болуынан асырап қалды енді, бәлкім бір градатымен шестіцар. 13-ші команда игрока. Ой, айтты бай. Біреу өзі болса, әм қинай жақ. Цезар. Минус. Это ол бізді Цезар. Ну, және де 515 еурокларына ойын. Лядер. Здесь ног. Минус. Еще Лекс. Саид. Азиз. Но. Саид того Грэпс. Казах. Тома спиннер. Как там дома? Ферро. Сайт. Так. И тема Пантерс. Заправ. Да. Сочные машиналармен. Так, бізге. Почеки. Vision. Vision, Ислам. Но. Ешкім жоқ. Олардан өзге жоқ. Так. Ойгрыз. Регион. Товарищ.
Блин. Так. Ой, регион. Як взял без команды ржать игрок. Ну. Вау. Воин. Блин. Что там, лень? Давайте воин. Так, ничего такое. Ага. Haydi Ciga. Ну, чаптышкам жоқ. Давай деп тұрған ешкім жоқ. Значит, матч шешімі керек емес сияқты бұл жерде. Но, ал мен болса ұйқым келіп отыр. Бірақ мен қашпаймын Ciga. Қашу да емес кап. Это мотивация, это тек менің қолдаушыларым. Давай деп тұрғанда ғана ойнаймын Ciga. Это алып беремін матч. Ага. Что-то біздің қарылбақлар жоқ. Нотфин. Это Лин. Регион. Пола. Уже Ciga. Ой. Регион. Эх. Ұсталмады. Жалғыздық қылды ғой, еба. Менен Ciga. Кеттік. Кез сыйлықтарын ол жетіп келуде. Олай. Олай. Но жақын арада тема фантияс көратпыз. Және де НКС көратпыз. Лин Локере. Минус. Цеза! Аласпай тұршыш. Бай, бұл жақта НКС. Виктор. Google Trade бұлары. Біздің Викторлар. Тың at WhatsApp, ja, stoort ja.
Что там, сіз жауып кеттіңдер ма? Или өп кетті? Өп кетті, сіз аға. Давай. Да. Топ 1-ге үйрен болсам. Так. Цезарь, өлтіріп тұрсаң адам. Сені қой саған, өліп кетті. Ой. МКС, что там? Что там, МКС? Бұл жақта ПП. Шапьев, Тайдес, Леров, Элькам. Но бұл жақта мына Фин. Шет келді уже. Сайзекс. Леров. Элькам. Уже басқа команда игрокlardan жетіп келді. Туф! О, Элькам! Не деген! Маңдайдың ортасына аяр жүрдің ба? Леро, давайте. Көзіңді уақыт келді, Леро. Мен елі ойнамадым еді, отыра бер. Қатырасың. Қалай ойнамайсың? Да. Не дейін сайын? Топ 1-ге үйру, МВП, как топ 1? Қадымға 50 мың сом ғой, постоянно өзі призовой сөйтіп қоямыз ғой. Онан 50 кәдіп кестіріп жазып, 3-0 жазсаң болады ғой соңғарына. МКС. Викторлар, что там? МКС Виктора қоям ба? Ну, елі ау, МКС. Ева. МКС. Бұл жақта 300 дом месте игроклар. Оха. Ана, even отдела. Leuk, precies. 14 aan toe zit ik goed hè. Ана. Что там это? Что там это? МКС, что там это? МКС. Біздердің да донатерлеріміз бар, что там да? Выбай. О! Выбай. Вместе не разница. Not fin. Ну уже. Жақсы. Фортуна. Ну, ақыры игрок. Минус. Не. Минус сколько тянул, да? Так, конечки. Күйіп кетесің ғой балалардың ойына. Аха, ұстап қала алды ма? Ева, қалай ұстадың? Алдыңда тұрған зат түсіре алмай, мияққа өтіп кеткен ұстап тұрған. Ну жақсы. На. Сейчас.
Ой, Lewix, кысыча, Lewix, да? Lewix. Так. Мына азырып. Мен. О. Яна. Так. Мына азырып, лейді. Excuse. GG. Страх ног. Нысайын, қайыққа спортсың, Нысайын? Ислам ба, қалай? Да, зима. Так. Gas, vortex. No, knock. 7. Vortex.
Так, ничего. Ну, жақсы. Да, ислам. Так, без команда. 14 игрок. Juda жақсы. Қазірде. Так, Джига, обзорвался. Но лично должен как-то. Так. Правильно, прибавили к тому. Ну, Not планировкалары ол жақта лидер, Excuse, Найғызреп, Insane, Dogzime, Vortex. Ал 6-шы команда ол жерде және фул жетіп келді. Так. Ой, қандай слап болды. Так, екі команда 4-ке 3. Так. Dogzime, Vortex, Insane. Ал лот планировкалары фул және это Өзбекстан үйемеймалар. Vortex, Insane это. Dogzime это Өзбек арпақ болдан білмеймін, но.
Bana yuklar men үшін таза, чисто. Так. Insane біреу ма жеге? Фейн. Vortex, как зиме. Vortex, но. Планировкаларынан және бір мәртебе топқа дейін жеге. Бүгінгі 4-ші мәрте топқа дейін. Чо там? 5 матч болса, соң 4-інде топқа дейін жеге. Notwin 11 kill, 7 3 kill, 47 5 kill, Butterlin 2 kill. Insane, Oxime, Ferdinand Vortex на 12 kill, Excuse, Shake Comic на Zrep на 7 летер на 6 kill, Еркинов, Not Nicotine, RF Crash и Леондовский на 12 kill. Ислам, Cell, Son на 16 kill, Strike, Slayer, Backyard, Rocket на 21. Так, 5 kill, Fallen, Crazy, Kite, Shket, Comeback 0, Aziz, Kazak, Said, Psycho, 1 kill, Tavish, Nord, Tudem, Night, 1 kill, Gas, Siroklar, 0 kill, Birchi komanda 0, ikkinchi komanda 3 kill, uchinchi komanda Sanjardan 3 kill, Jagadan 1, Frontiers 5 kill, negadir, что там не bo'ldi 14-chi Барби, Пола, Рейган 2 kill, Фак, Зой, Раза, Адмирал 5 kill, Махмуд, Мариконов, Араб, Пак 1 kill, Johnny Bay, Wizard, Excuse, Storm, Энерта, Storm 1 kill, Стям, Джамбо, Амантай, Гонзо, Гигант 1 kill, Гуччи, Малой, Кашири, Спартак 2 kill, Касин, Дат, Фейс, 60 0, Барон, Игл, Руслан, Пара, Оке 0, Лукас Бой, Стар, Томми, Эксла, 1 kill, Удар, Найт, Мачо, Победа, Маликеев 0, Соло, Уяна, Диора, Удар, Писка 0 kill. И Лин, Кыржета, Сеуми, Нотфин, Yana bir martaba top o'ynagan bugungi 4-chi martaba jega. No, yana bir martaba 20 ming so'm o'tib oldi. Lin, Qizita, Sevmi, Notfin. Qancha? 16, 21 kill. Yaxshi. Notfin 11 kill. Eng ko'p kill qilgan igroq XL7. Eng yaxshi igroq XL7 ning oxirgi kill olib komandasini top o'ynab turgan igroq. No, bir komandada. Bular. To'g'risi, to'ldirganda bo'ldi, bu. Qag'an ertang jani bo'laman. Jega. Что там? Qalpaqstan deb turgan ешкім жоқ. Это мен Qalpaqstan deb turgan үшін шықтым. Стрим, сол үшін именно игрокларымызды мен де қолағым келді. Сіздер де қолағанды көргіңіз келді, дұры ма? Ну, қайнеге шықпайды. Менде шықтық. Менде поддержка күттім. Еді, бір болды жеге. Әмбе топ қойдырс. Сол үшін сонда мен де етеріп ұқайын деп жеге. Ешкім жоқ қой? Что там ана жерде андай болады еді, мына жерде мынандай болады еді деп айтатында ешкім жоқ. Хотя бір адам жоқ ана жерде. Ой, мынандай қылу керек еді, анау бот екен, я мысалы анау жақсы ойнап отырыпты деп ойындарды қарап отырған. Хотя бір адам жоқ. Теге. Зато писка. Онда түсінбедім сол үшін алмадым дұрыс. Ой, Фин, что там? Что там? Dimlardan yomon otibdi qarang, O, mana. brat. Что там? O, brat. Вот это. Qandaysizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi ғой? Qaqda yurindinglar? Сәлемдесуде. Yaxshi, rahmat. Вообще zo'r o'yin bo'lyapti-ku. Да. Четкий bo'ldi. Ko'rdingizmi oxirgi? Да, тең bo'ldi ya oxirgi son нормально. Терес berdi ep. Sizlar ham sizlarda full jetib kelaveradi ekansiz o'yin oxirigacha ekan. Yaxshi. Shunday. Zanam bormi? Yo'q, menimcha uxlayib. И ertaga bo'ladi, xudo xohlasa. No, charchadim. Men charchadim.
Писать. Ha, Да, bo'ldi. да. Rat. Adushe. Qo'chqa tasadim. Bo'ldi. Gulnoza, yana Adushe, shu rahmat. kartama? Yana shu kartama? Gulnoza, Shu karta. Da. Ilyasova, bo'ldi. Chek yana shu qilsam. Adushe, rahmat sizlarga ham. Yaxshi o'yin bo'ldi. Ertaga ham 50 ming bo'ladi. 50 ming bo'ladi, 50 bo'ladi. Xudo xohlasa bo'ladi. Ha. Vallahi. Bo'ldi. Yaxshi. Ne, nasıl cevap çıkarsa? Как картаны көрдің да? Түскенбек. Ну, чекті тастап attım. Çek tasla. Ma'lum qandamiz da. Чек тастасам болды ма? Neyse. Ha, bo'ldi. Болды. Mine чек тастадым. Mына алдыңғыларын тастадым, ya. Рахмет. Тастадым. Canınız sağ Нормально. olsun. Бопты, Адуше, рахмет сіздерге. Жақсы ойын болды. Adushe. Рахмет, мейман Болды, болған үшін. аға. Адуше, өзбек сыйла. Sizga ham Жеге. rahmat. Фильм сыйла. Адуше, А. рахмет сіздерге. Бопты. Da. Не только пенсияда, лин сыйла, лин. Лин. Мынау, это, екеуміздікі бір шығар деп ойлап. Лин, это, Адуше. Спасибо, Лин сыйла. Ha, bo'ldi. Екеуін фильм деп ойлап қалдым. Bo'ldi. Рахмет сіздерге. Рахмет. Bo'ldi. Onun için. Bir xil. Bopты. Bo'ldi, rahmet. Shogirdim Murat. Selam. Görüşürüz. Bopты, пока. Жеге, Рахмет. рахмет. Ha. Жеге, көрдіңдер ғой? Құрмет бар. Ойнады, мейман болды. Жеге, ештеңе жоқ. Рахмет дедік. Ну, біздер Жеге, что там, не болды? Өтірік болсаң, поддержка жоқ қой? А, Жеге. Өтірік болсаң, поддержка қылып қойыңызшы, что там, не болды? Салып қойсаңыз, Жеге. Білесіздер ғой? Күтте мақтаса, бәрін қылып тастаймыз. Бәрі зат істеп тастаймыз ғой, білесіздер ғой? Это Қарпақстан балалары. Что там, поддержка десе. Шап толып таспайсыздар ма, Жеге? Так, меніңше сол кеміс болды деп ойлаймын. Что там, Жеге? Болды. Адуше, Жеге, баршаға рахмет болғаны үшін, но ертеңге дейін көріскенше. Ұйықтайық. Го, лас. Қайдем, мынау, күнімен это, стримда. Что там, мынандай это толып тастаса, Жеге, это стрим моментте тишина болып қалыпсыздар, вообще тыныш болып қалыпсыздар. И содан кейін мен де жалығып кетіппін, Жеге. Да. Болады. Исочек, рахмет саған, Адуше. До конца біргесін. Шейх бар модерді, не? Басқа бір модер көрмедім, бәрін алып тастаймын бар ғой. Шейх бар, Исочек. Жеге, Адуше баршаңызге. Но бүгінше жетеді. Ой, Лебек ұлыма ойнамағанбыз ғой біз соққыға дейін. Жеге, ертеңге дейін көріскенше. Адушинан.